Ассалаумағалейкум, қазақ елі. Маусымның айының кезекті жұмасында таңғы хабар бағдарламасы өз жұмысын бастайды. Қайырлы таң, патша көңілді көрермен. Әдеттегідей алдарыңызда тікелей эфир тізгіншілері Айдын Жасыбай және мен Раушан Әріп. Құрметті көрермен, алдағы 2 сағат бойына таңғы хабар бағдарламасынан көз алмаңыз. Бізбен бірге елден ерек ақпараттарға қанығып, ерекше жандардың сұхбатына куә боласыздар. Раушан, сен де осы блогерлерге ұқсап, смартфоныңды бір елі тастамайсың ғой осы. Бағана бағдарламаға келгеннен баста бірден суретке түсуге кірісесің. Сонда бұл не үшін жасайсың? Миллиондаған көрермендер көрсін дейсің ба? Қандай мақсатта оны жасайсың? Енді айтын, миллиондар көрсе не сайып оның? Көрермендер қатары көбейет, менің оқырмандарым да көбейет. Айтпақшы, жақсы еске салдың, бүгін әлемнің барлық елдерінде халықаралық блогерлер күнін тойлайды. Бұл мереке қалай пайда болды білесің бе? Енді сол интернеттен көргем, бәрі де бері де пайда болған ау дейме. Анығын айтқанда, бұл күнді атап өту идеясы 2004 жылы көтерілген. Әлеуметтік желіде 40 елден 400 адам бірігіп, блогерлердің жеке күні болу керектігіне тоқталған. Осылай желілік блогерлер күні пайда болды. Енді бүгін тек блогерлер күні ғана емес, сондай халықаралық донорлар күні, яғни 2005 жылы мамырда өткен бүкіләлемдік денсаулық сақтау ассамблеясында ақ халаттылар өз еркімен қан тапсыруды қолдау туралы өтінішті қабылдады. Содан бері бүкіләлемдік қан тапсырушы, яғни донорлар күнін маусымның 14-інде жыл сайын өткізіп тұруға қарар қабылданған екен. Бұл күн қанды ерікті түрде тегін өткізуді насихаттайтын үш ұйымның нұсқауымен таңдалды. Олар Қызыл Крест қоғамдық ұйымының халықаралық федерациясы, халықаралық қан құю ұйымы және халықаралық донорларды дайындау федерациясы. Ендеше таңғы хабар көрермендеріне құлақ қағыз. Күн сауалын халықаралық досы донор күніне орайластырып арнайы қойдық. Ендеше зер салайық. Сұрақ мынадай болмақ. Донорға қан қысымын қалпына келтіру үшін қандай өнімдер ұсынылады? Күн сауалына жасырылған үш өнім түрі мына қорапта жасырулы. Жұмбақты тапқан көрерменге 28 маусымда жаста болса талантымен талайды таңдай қақтырған әнші Ержан Максимнің концертіне 2 билет сыйға тартылады. Менің ашып көрсем болады ғой? Әдеттегідей менің жұмысым ашып көру ғой. Ендеше құрметті көрермен, тамаша сыйдан құр қалмаңыздар. Дәл қазір 7010 телефон нөмірін хабарласып, күн сауалына жауап берсеңіздер болады. Елорданың коды 7172. Ал біз қоңырау қабылдамас бұрын еліміздегі барша донорлар қауымын осынау мерейлі күнмен құттықтаймыз. Қайырымдылықтың төресін көрсетіп жүрген жандар қашан да құрметке лайықты. Келесі ән сіздердің құрметтеріңізге арналады. Аспан байрағым желбіреп аспанмен таласқан, тәуелсіз еліме күл әлем санасқан. Рахмет байтақ бұл даламның бірлікпен бағасқан, алыспен тату боп жақынмен жарасқан, кең пейіл халқыма құшағын кең ашқан. Рахмет. Рахмет, азаттық толғауын ақының толғаған ақсақал.
басып батасын жолдаған жастарға бабаның дәстүрін жалғаған рахмет жай жатқан еліміз ешбір дұшпан басынбаған еліміз біз елімізден құт береке қашпасын деп досымызды сақтай білген еліміз біз дәм тұзды ақтай білген еліміз бар қазақ ағайын бар қазақ туысқан жұмылса жұдыру құйылған қорыштан салтымды сыйлаған береке шалқыған ұрыстан келеміз бірлікті шығармай ұстан егемен еліме түтіні тік ұшқан рахмет Тамаша ән, тамаша көңілкей. Тікелей эфирде таңғы хабар. Жаңадан қауышқан ел жұртқа әдеттегідей қайырлы таң дейміз. Айдын, әлем бойынша ең көп қан тапсырған донор біздің елімізде тұратынан хабардар шығарсың, е? Енді ол ақпаратты өз басым естігем. 47 жыл бойы тұрақты түрде қан тапсырып келе жатқан азамат бар. Бірақ қай өңірден екенін есіме түспей тұрған. 74 жасар Александр Скаковский ғұмырында 1067 рет қан тапсырған екен. Әлемдегі бірінші донор атанды. Алғашқы қан тапсыруына оқыс оқиға себепші болған екен. 1971 жыл Александрдың Шымкент қаласындағы мәдениет институтында сабақ беріп жүрген кез екен. Түн ортасында жатақханадағы бөлмесінің есігін біреу жан ұшыра қағып, ашса ар жақтан қан керек қан деп бір сөзді қайталай берген екен. Енді түсінгені жас босанған әйел баласымен ауруханада ауыр халде жатыр. Жан тәсілім, соған қан тапсыратын адамдарды жедел тауып, жинап апару керек екен. Содан Александр осылайша бірінші рет қан тапсыруға барған екен. Әйелдің бағына Александрдың қан тобы сәйкес келген. Танымаса да бөтен жанды баласымен ажалдан құтқарып қалғаны оның жан дүниесіне қатты әсер етеді. Ол бұдан кейін қан тапсырып тұруды дағдыға айналдырған екен. Дәл солай, менің ойымша 47 жылда жарты тоннадан аса қан өткізген мәртебелі донордың бұл ісі ерлікпен тең, әрі мұндай ерлікке бару үшін мықты денсаулық керек. Яғни донор болу кез келгеннің қолынан келе бермейді. Иә, дұрыс айтасың, бұған біздің әріптесіміз Жанерке Ербосынқызы да көз жеткізіп келген еді. Ендеше Жанерке өзі донор ретінде, Раушан, алғаш рет қан тапсырған екен. Енді қалай өтті екен? Бірге білейік. Бейнесі жетке назар аударайық. Қайырлы таң, мен қан тапсыру орталығына келдім. Бірінші рет бүгін донор ретінде қан тапсырып көрмекпін. Ендеше бірінші тіркеу бөлімінен өтейік. Сәлеметсіздер ме, мен қан тапсырайын деп едім. Не істеуім керек? Сауалнаманы жауап беріп шығасыз барлығына, иә жоқ деп. Сол столды келген соң арға фиксаторға өтеміз. Міне, мен сауалнаманы толтырып болдым. Енді тексертеміз.
Екінші этаж 213-ке барасыз. Міне мен сараптама, яғни анализ тапсыруға келдім. Менің аты жөнім шығып тұр екен. Сәлеметсіздер. Біз мұнда қан тобымызды анықтаймыз, гемоглобин анықтаймыз, печеночная проба ALT деген бар. Бәрі анализдеріңіз терапевтке шығады, онда сұрауға болады. Сіздің қан тобыңыз үшінші топ положительный. Енді қазір терапевтке барасыз. 215 немесе 216 кабинет, біреуіне шақырады, мониторда фамилияңыз шығады. Сәлеметсіздер. Барлық көрсеткіштер нормаға сай, енді біз барып қазір тәтті шай ішу керек екенбіз. Сәлеметсіз бе? Тері бетіндегі шаң тозаңнан арылу үшін ең алдымен білекті жуып аламыз. Қан тапсыру бөлмесіне кірмес бұрын өзге де донорларды сөзге тарттық. Мен жылына бір 4-5 рет келіп тұрамын, қан тапсырып тұрамын. Бір 5-6 жылдың төңірегінде мен донор болып есептеймін. Жылына бір 4-5 рет келемін. Қан тапсырғаннан кейін ағзамыз демалады, түн ұйқымыз керемет. Мен қазір ғана тапсырдым, әр кезде әрқалай бірде қан тапсырам, кейде тромбоцит. Қазіргі жағдайда мен тромбоцит тапсырдым. 400 миллилитрден жоғары, 1,5 сағат, 1 сағат 15 минуттай. Не, біз қан тапсыру бөлмесіне келдік. Бізге қазір толығырақ айтып беретін Зәуреш Елікбайқызы, дәрігер, трансфузиолог. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе, Жанерке. Қан тапсыруға келдіңіз бе? Яқы, бізден алынған қан қазір кімге құйлады, қандай науқастарға құйлады? Так, сізден бүгін 450 миллилитр қан аламыз. Бұл қанды біз зерттеуден өткіземіз толық. Егер барлық анализдеріңіздің талдауы теріс болып жатса, бұл қанды біз Нұрсұлтан қаласы бойынша 23 медициналық мекемелерді қамтамасыз етеміз. Онкогематологиялық науқастарға, немесе кардиохирургиялық науқастарға құйылуы мүмкін. Жас балаларымыз бар, обыр ауырумен ауыратын. Сол бір медициналық мекемелерге қай жерде тапсырыс болады, соның біреуіне барып сіздің қаныңыз құйылуы мүмкін. Ал оған дейін қай жерде сақталады? Оған дейін біздің қан орталықта сақталатын арнайы бөлімше бар, тоңазытқышта сақталынады. Жүріңіз, қан тапсырамыз. Мен 450 миллилитр қан тапсырдым, жағдайым өте жақсы. Бұл қанмен мен үш адамның өмірін сақтап қалады екенмін. Қан тапсырып донор болу әр адамның азаматтық парыз екенін ұмытпайық. Бұл орталықта күніне 130-ға жуық донор қан тапсырады екен. Бір қуантарлығы келушілердің көбі жастар. Сондай ақ қан тапсырғандарға трансфузиология ғылыми өндірістік орталығының арнайы жеңілдіктері бар екен. Қан тапсырған донорларға ВИЧ, В және С гепатиті, мерез маркерлеріне тегін талдау жасалады. Сонымен қатар олар қан тобын, резус факторларды және гемоглобин деңгейінде тегін біле алады. Тамаша қымбатты көрермен, жаңа оянып қатарға қосылған көрермендерге әдеттегідей қайырлы таң дейміз. Тікелей эфирде әрі қарай еліміздің елеулі оқиғаларымен жалғаймыз. Үш күннен бері Елорда төрінде самғау фестивалі өтуде. Фестивальде еліміздің және таяу шетелдің айтулы театр ұжымдары бас қосып, өздерінің үздік туындыларын Жастар театрының, Қазақ драма театрының және Номад Сити Холл комедия театрында сахналауда. Иә, биыл театр өнері апталығында 15 ұжым өз өнерлерін ортаға салып жатыр. Соның бірі
бірі халық әртісі Асанәлі Әшімовтің бастамасымен құрылған Жаңа ғасыр театрының әртістері бүгін сағат 11:00-де Елордадағы Жастар театрының сахнасында Қарагөз трагедиясын көрермен назарына ұсынатын болады. Айдын, осы қойылымда кімдер ойнайтынын білесің бе? Енді айтып көрейін, даңқты театр тарланы Қазақстанның халық әртісі Асанәлі Әшімовтің шәкірттері, яғни Талғат Көбек Мырза, Саяхат Бердәулет, Мақпал Хасенова, Балнұр Әбдіғалиева, Мадина Оспан, және Мұхтар Қосыбай сынды талантты жас актерлер осы Қарагөз трагедиясында тарихи дастанның басты кейіпкерлерін сомдайтын болады. Айдын, жаңа өзің атап өткен Жаңа ғасыр театрының актерлері бүгін біздің таңғы хабардың студиясының құтты қонақтары. Тамаша. Қарсы алайық. Тамаша. Қош келдіңіздер. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Қалайсыздар? Қазақ елі. Тәке, өзіңіз көргенімізге қуаныштымын, шәкірттеріңізбен бірге. Сіздің де шәкірттеріңізге айтуға болатын шығар енді? Болады. Өйткені жасып келдіңіз деген сияқты. Тамаша, енді мынау самғау фестиваль деп жатырмыз. Өздеріңіз бүгін, қателеспесем, 11-де, иә? Өздеріңіз қойылымдарыңызды қоясыздар. Қандай қойылым дайындап келдіңіздер? Мұхтар әуезовтің Қарагөз шығармасы. Бүгін қазаққа аян, қазақтың классикасы деп айтуға болады. Сондай үлкен шығарманы алып келіп отырмыз. Жаңадан ғана құрылған театр деп айтуға болады, студия деп те айтуға болады. Әзірге өйткені Алматы өндеріне қарасты Асанәлі Әшімовтың бағана өздеріңіз айттыңыздар. Келе бастамасын. Сол кісінің шәкірттері осы былтыр оқуды тәмамдап, сол балалар ниет етіп, осы бір жаңарып жатқан жаңа заманға өзіміздің бір қосқан үлесіміз болсын, театр ашсақ, Жаңа ғасыр деп сонымен атап, бүгін енді елге еңбек етіп келе жатырмыз осылай. Міне осы әртістер алдарыңызда отырған ұлдарымыз, қыздарымыз. Сіздің театр жалпы осы самғау фестиваліне алғаш рет қатысу ғой. Бірінші рет, иә. Неліктен дәл Қарагөз қойылымын алып келдіңіздер? Ал енді Қарагөз, білесіздер, біздің ұлттық шығармамыздың, классикамыздың биік деңгейін көрсететін шығарма екенін білесіздер. Өйткені ол классика болғаннан кейін, Мұхтар әуезов болғаннан кейін алғашқы қадамды сондай ірі жолмен бастасақ деп, үлкен жолмен бастасақ деп соны ниет етіп келіп отырмыз. Әрине, біздің репертуарымызда 7-8-ден астам шығармалар бар, заманауи шығармалар бар, бірақ сол Асанәлі Әшімов ағамыздың өзінің өтініші бойынша, сол кісі балалармен ақылдасып, Қарагөзді апарғанымыз дұрыс болар деп осы шығарманы алып келдік. Енді сұрайын, енді Қарагөздің рөлін кім сомдайды? Сіздің рөлін кім сомдайды деген сияқты. Енді осында келген жастардан сұрайықшы, кім бастайды бізде? Әлі өзіңіз айтасыз ба екен? Енді Қарагөзді сомдайтын қызымыз Мақпал Қасенова келмей қалғанда себебі бар. Өйткені қазір 11-де спектакль болады. Дайындықта. Ол дайындықта отыр, иә. Грим өте сложный, білесіздер, ол киім, жаңағы шашы бар, басқасы бар. Үлкен жауап керек қой. Соған дайындалып, ол рұқсат сұрады. Емесе жаңа келгісі келген, кешігіп қалам ба деп кішкене қорықты, өйткені сол бар. Қалған жігіттер грим керек емес қой сол, иә? Жоқ, бәріне керек. Бірақ негізгі рөлдегілерге кішкене ауыр болады. Ал сырымның рөлін кім сомдайды? Сырымда сол жаңа қалдырып кеттік онда. Ол да қалдырып кеттік. Қуаныш, Құдай берген деген ұлымыз бар. Енді тамаша, қыз жігіттерге сөз кезегін берсек, енді кім қандай рөлді сомдайды бұл жерде? Бәрекелді. Өздерін таныстырып өтсе? Кімнен бастаймыз? Қыздардан бастайық? Өзің таныстырып өтті. Мадина, кім? Есім Саяхат Бердәулет. Саяхат кімнің рөлін сомдайды? Мен ол жерде Матай деген жігіттің рөлін жаңағындай Нарша деген кейіпкердің жанында жүретін сері жігіттердің бірі. Сол қосымша рөлде. Қосымша рөлде. Аха. Тамаша. Және? Мен Әбдіғалиева Балнұр. Қарагөздің жеңгесі Ақбала рөлінде. Тамаша. Өзіңе ұнайды ғой сол рөлі? Әрине. Неге жаңағы Қарагөздің рөлін сомдамады деген өкініш жоқ қой сенде? Бар. Бар. Қалжың әрине. Оны кім таңдайды оны рөлге жалпы? Режиссер таңдайды ма? Иә. Айтып отырмыз ғой, біздің театрымыздың репертуарында 7-8 шығарма бар деп. Бұл ол қыздарымыздың ешқайсысы құралақан емес, әр спектакльде басты рөлдерден бар енді. Ал енді бүгінгі шығармада әрине енді, иә. Бірақ иә, жеңгесі Мадинада мысалы Қарагөздің екінші составы деп айтамыз. Мұхтар енді Мұхтардың еңбегі үлкен, бұл Асанды ойнайды және біздің бүкіл театрымыздың музыкалық әрлеуін бәрдіғы Мұхтардың мойнында. Бұл жігітсіз біз қойылымға
Мүмкін емес дейсің? Мүмкін емес, иә. Енді Мадина өткенде бізге бағдарламаға келген болатын таң хабарға. Бірақ бізге бұл театр жайлы мүлдем айтпады. Енді бүгін бір ерекше жаңалықпен келіп отыр екен. Мадина тағы да қырынан танытып жатыр екенбіз. Мадина, енді өзің осы театрда жүргеніңе қалай? Қанша уақыт болды? Негізі бұл театрда өзіміз ашқалы да көп болған жоқ. Қанша уақыт болды? Екінші жыл болып кетіп бара жатыр. Бірақ енді өзіміздің курспен құрылғаннан кейін, 4 жыл бірге оқыған барлығы өзім, курстастарым, бауырларым, 2-3 жылдан бері өзіміз Қазақстанды аралап, гастроль жасап жүрміз. Біраз ауыл аймақтар бізді танит, кішігірім ауылдарда звездамыз, өз театрымыз. Яғни сен осы театр құрылғаннан бастап осы театрдасың деп. Я, мен осы Талғат ағайдың, Асынәлі ағайдың шәкіртімін өзімде. Сол өзіміздің. Мен аштым ғой деп қойсын. Бұл спектакльдің режиссері Асынәлі Әшімов ағамыз, иә. Енді театр және кино мәтірінің көңілінен шығу қаншалықты оңай немесе қиын болып жатыр? Қиын. Тікелей өз басқасына тұрады ғой, иә? Әрине. Ол кісі келіп қадағалап, түнгі 11-12-ге дейін кетпей, осы шығарман көңілінен шықпай, кетпейтін кездері болады, ол кісі отырады кәдімгі тәптіштеп, әрбір балаға түсіндіріп, өмірден көргені бар, білгені бар, бұл шығарманы ол кісілер өздері ойнаған кезінде. Не деген қазақтың майталман әртістері ойнаған, сол кісілерді мысалға келтіріп, балаларға бар өмірден жинағанын осы шәкірттеріне шашып отыр ол кісі. Енді көңілден шықтым дейміз енді. Жалпы айтып жатырмыз, өнер ұжымының репертуарында 7 қойылым бар екен. Соның ішінде Шоқтығы би, Қаракөз драмасы, жаңа алып келгендеріңіз. Одан кейін Арыстандар патшалығы, көрсетіп жатырмын ғой, музыкалық драма және Соңғы қоңырау поэтикалық драмасы биыл көрерменнің ыстық ықыласына бөленіп жатыр екен. Енді алдағы уақытта тағы да жаңа қойылымдарды жоспарлап отырсыздар ма? Алла қаласа, иә, көптеген қойылымдар. Әрине, театр енді қадам басқаннан кейін әлі мыңдаған қойылым қойдық деп білеміз, иә. Қоңыр ұзақ болсын театрлар. Бізде сіздерден қонақ кәде сұрағымыз келіп отыр. Қандай қойылымнан өзіңді алып келдіңіздер? Енді жаңағы соң қоңырау дедік. Ташкенбай Елдар деген осы театрдың әртісі бар. Сол жігіттің өзі жазған, драматург өзі. Сол жігіттің жазған шығармасынан кішігірім өзінде. Кішігірім ғана, иә. Ал. Туған жер қандай көркем, мөлдіреген желегі. Желмен ойнап, желбіреген. Аралап күндіз түні жүрсем дағы тыңшымай, ет жүрегім ел жүреген. Ай, ай, тыңшымай, ет жүрегім. Біздің ауыл салық сығанның иығында отыратын. Шілденің қақ ортасы болса да бұл жерде қоңыр салқын жаздың керемет күндерінде тамылшыған тамаша мезгіл басталушы еді. Аспанмен астасқан мына тау, самал жермен телберген, тербелген ақ қайың, тастан тасқа құлап сыңғырлап аққан ақ бұлақ біздің балалық шағымыздың куәсі болатын. Сай саламы аймалады, жоталардан желесті. Көп қарағай, көп баладай, күбір-күбір кеңесті. Қасқа болма, тастан болма, бара жатыр шаққыла. Шыңылдаған, сыбдырлаған, айқай тастар сақ қолған.
Қайран тәтті бала күнай баяғы, сан сүрініп шалыс басқан аяғын, ертелеге шаппылайтын шаршамай, атқып мініп, бұтқақсып таяғын. Сол таяғын дөңнен дөңге сүйрелеп, отар-отар қой баққандай күйгегеп, топырағымен тығатығын ауызға түс кезінде үзім нанды үйгегеп. Улап, шулап, қуаласып, күлісіп, өзенге кеп, өткелден де су ұшып, секір суға деміңді бас дегендей, тұрушы еді төбемізден күн ысып. Жалаң аяқ қызық қуып ойнаушы еді, көріш бақтан көк алмарлап қоймаушы еді, сол кез ғана бақытты шақ екен ау, мәңгі солай болармыз деп ойлаушы еді. Көктем келіп қаққанда қанатын күз. Ақ көйлекке галстук тағатынбыз. Жүректерді бір нәзік сезім билеп, қол ұстасып мектепке баратынбыз. Деген шығарма. Бәрін ойлап қоюға болмай ма? Интриге болу керек қой. Сұрағым келіп қан, мектеп бітіргендеріңіз қанша жыл? Биыл 5 жыл. 5 жыл. Бәрін бірге... 9 жыл кетті. Жасындар ғой, маған. Қанша жыл? 5 жыл болды ма? Иә, 5 жыл. Мадинаға 9 жыл болды. Мен 9 жыл астан кейін. Тамаша. Енді көрермендерін тағы да бір еске сала кетейік. Бүгін 11:00-де қай жерде болады? Жастар театрында. Жастар театрында. Қапы қалмаңыздар. Иә, міндетті түрде келіңіздер дейміз, қымбатты көрермендер. Биыл енді самғауға фестиваліне, қателеспесем, Ресейден, Литвадан, Қырғызстан елінен келген театр майталмандары өнер көрсетіп жатыр екен. Өздеріңіз көрдіңіздер ме барып солардың қойылымдарын? Біз кеше жолдан келдік, кеше кешкісін. Мүмкіндік болмады, өйткені біз театрдың сахнасымен танысу керек болдық, барып кішкене дайындық жасадық, соны үлгірмедік. Бұдан кейінгілерін көреміз бе деген ниеттеміз. Жалпы тәжірибе алмасу деген сияқты болып тұрады ғой, иә? Әрине, ол маңызды нәрсе. Негізгі фестивальдің ойы да сол деп білемін, тәжірибе алмасу, басқа елде не болып жатыр, бізде қалай болып жатыр, театр өнері қалай өрбіп жатыр әлемде, соны бізге таныту шығар деп білемін. Жалпы осындай фестивальдер, байқаулар актер үшін не береді актерға? Көп нәрсе береді, айтыңдар, актерлер айтсын енді. Жастардан сұрайды? Актер үшін бұл ондай фестивальдер өте маңызды, өйткені жаңағындай біз ондай фестивальдарды көріп, фестивальдағы актерларды көріп, танысып, сол жақтан біз өзімізге көп деген тәжірибе аламыз. Бұл бізге өте маңызды. Дұрыс қой, иә? Бұл өте дұрыс. Енді сіздердің тай-тай басып бере жатқан театрларыңыз бұдан кейінгі байқауларға көптеп қатысады деген ойдамыз. Енді шын мәнінде қыз жігіттерді қарап отырмын, бірақ жөн екеуміз тамсанып кәдімгідей талантты жастар, шүкір осындай жастар барына қуанамыз. Енді алдағы жоспар, әке, қысқа нұсқа болса. Гастрольдік сапарларға шығасыздар ма? Ойы бар ма сондай жоспар? Иә, өте дұрыс айтып отырсыз. Біз күзде өңірлерге, иә, қыркүйек айынан бастап түгел батыс аймағын аралап шықсақ деген ойда отырмыз. Гастрольдік сапарға шығуымыз керек, өйткені елді солай танимыз, ел бізді солай таниды. Жоспар үлкен, бүкіл әлемнің нөмір бірінші театрларының қатарында болсақ дегіміз керек. Барлық бастамаларыңызға сәттілік тілейміз ендеше. Талғат аға, өздеріңіз көргенімізге қуаныштым, жасай беріңіздер. Рахмет. Алдағы 2 сағатта біз сіздермен біргеміз. Жаңа күн жақсы жаңалықтарға толы болсын. Күн сауалын халықаралық донор күніне орайластырып қойған болатынбыз. Соны еске сала кетсек, сонымен сұрақ мынадай: донорға қан қысымын қалпына келтіру үшін қандай тағамдар ұсынылады? Күн сауалына жасырылған 3 өнім түрі мына қорапта сақтаулы. Жұмбақты тапқан көрерменге 28 маусымда жас әнші Ержан Максимнің концертіне 2 билет сыйға тартамыз. Қапы қалмаңыздар. Ендіше белсенді болыңыздар. Сұрақты дәл қазір әріптесім оқыды. 7010 нөмірін, телефон нөмірін теріп хабарласыңыздар. Күн сауалына жауап берсеңіздер, біз сіздер күтеміз. Елорданың коды 71-72. Раушан, осы жақын арада қанатында жолаушы отыратын ұшақ әуеге көтерілсе таңғалма. Мәссіған, мұндай технологияны баяғы жапондар шығар ойлап тапқан, ә? Жоқ, таппадың көкіншіке орай. Бұл голландиялық авиакомпания болашақта толықтай авиасаланы өзгерді мүмкін, бастаманы қолға алыпты. Міне, мынау видеоға қарасаң бұлы. Көрейік. Қарыш. Қызығы? Болашақта бізде осындай ұшақтың қанатына жайғасуымыз әбден мүмкін қой. Ал автор кім екен бұл жобаны? Жобаны Нидерландының
Дельф технологиялық университетінің ұшақ құрастырушылары жасап шыққан екен. Flying V әуе компаниясы таңты Кит Ричардс, Джимми Хендрикс және Ленни Кравиц секілді музыканттар ойнаған Гибсон электрогитарасын құрметіне арнайы жасалған екен, көрдің ба? Иә, расымен ұшақтың формасы аталмыш гитараны еске түсіреді екен. Иә, ұшақ демекші болса жаз саяхаттың қызатын шағы ғой, Раушан, ел жұрт жұмыстан бір уақыт демалыс алып деген сияқты шетелге сапарлап жатады. Осы кезекте визасыз демалуға болатын елдер тізімін атай кетсек. Қазақстан азаматтары 2019 жылы визасыз кіре алатын мемлекеттер тізіміне зер салайық. Грузия, Армения, Албания, Азербайджан, Моңғолия, Колумбия, сосын көрші Ресей мен Украинада бар. Осы елде және әлем туристерінің ордасы Түркияда қазақстандықтар 90 күн бойына визасыз жүре алады. Ал ең қысқа уақыт, яғни 14 күнге виза 14 күнге визаны тек Гонконгке баруға болады. Ал Хайнан аралымен Туниске тек туристік жолдамамен ғана жіберіледі. Саяхатқа шығам деп қамданып жүрген жұртқа бұл ақпар пайдалы болды деген үміттеміз, Раушан, иә? Иә. Осы осындай ақпараттан кейін бейне клипке кезек берсек қалай қарайсыз? Иә. Онда сенің құрметіңе барша таң хабарын көрермендер үшін әдемі ән қабыл алыңыздар. Керемет, хабарымыздарға жалғастырамыз. Көрермен үшін сүйінші ақпар бар. Бүгінде Қазақтың төбе биі алғашқы заңдар жинағы жеті жарғыны қалыптастырған ел аузында қарлығаш би атанып кеткен Төле би бабамыздың өмір жолын енді киноэкраннан тамашалай аласыздар. Тарихи салмағымен, мағыналық ауқымымен ерекшеленетін Төле би телехикаясын түсіруші топ кеше журналистерге арнап баспасөз мәслихатын өткізген болатын. Осы брифингтен әріптесім Айбек Қабылшы әңгімелейді, назар аударайық. Кеше орталық коммуникациялар қызметінің алаңында Түркістан облысының құрылғанына бір жыл толуына орай түркі тілдес елдердің рухани астанасының дамуы және жаңа жобалар тақырыбында баспасөз конференциясы өтті. Шарада сөз алған Түркістан облысы әкімінің орынбасары Мәлік Отарбаев мерейтой қарсаңында өткізілетін іс-шаралардың бағыт-бағдарына тоқталды. Ең әуелі сол Түркістан қаласын дамытуда басымдылық берілетін болады. Өткені ең көп жалпы облыс көлемінде туристердің саны ең көп келетін жер ол Түркістан қаласы. Ресми мәліметтерге сүйенетін болсақ, былтырғы жылы Түркістан қаласына келген туристердің саны 1 миллион 200 мыңнан астам деп айтылады. Және де облысымыздың басқа да жаңа сол қасиетті киелі орындарына жалпы осы өзіміздің республиканың түкпір-түкпірінен келетін туристер мен шетелдік туристер де қызығушылық танытуда. Бүкіл түркі жұртының рухани астанасы саналатын мекенде әйгілі Қожа Ахмет Яссауи кесенесінен бөлек Қазақ даласында әр жылдары билік құрған 21 хан мен 56 батырдың, 21 би мен 8 сұлтанның кесенесі бар. Осы орайда облыстық бюджеттен қомақты қаражат бөлініп, Түркістан топырағында дүниеге келген ұлы даланың ұлағатты ұлдарын ұлықтауға арналған бірнеше фильм таспаланған. Бүгін ордабасы бірліктің туы, оқсыз оқиғасы және Түркістан атты 3 анимациялық фильм мен 10 сериядан тұратын Төле би телехикаясының тұсауы кесілмек. Төле бидің жалпы өмірі балалық шағынан сол қартайып өмірден өткенге дейінгі басынан өткен оқиғалары қандай қалай билік дәрежеге жетті, сондай тарихты өте жақсы қозғап кеткен. Жалпы фильмге аударылған қаржының құны 153 миллион. Екі дүние есігі, ер түріктің бесігі делінетін киелі Түркістан өлкесі жайында баяндайтын бұл фильмдердің тұсаукесер көрсетілімі бүгін Қазмедиа орталығының кино концерт залында өтеді. Ал Төле би телехикаясының толық нұсқасы хабар арнасынан жуырда көрерменге жол тартады. Мінекей, қымбатты көрермен, тілге тиек еткен Төле би телехикаясының шығарушылары бүгін бізде қонақта. Ендеше продюсері Нуридин Паттеев, режиссері Батырхан Дәуренбеков. Ассалому алейкум, ағалар. Қош келдіңіздер. Көңіл күй жақсы ғой. Жаңа тарихи туындының шығуымен құттықтаймыз. Керемет жоба. Төле би, естуімізше, осы телехикаяның әрбір сериясында бір дауды шешіп отырады екен. Жалпы бұл қойылымның телехикаяның сценаристігімдер жалпы ұжымға келейікші. Сценарист біз Шойбек Орынбай деген ағамыз бар, жазушы.
сол кісінің Төле би романы бар. Сол романның желісі бойынша түсірдік. Тек қана ол кітап емес, 5-6 кітап шыққан Төле би туралы. Солардың бәрін зерттеп, зерделеп, тарихшы ағаларымызбен ақылдасып отырып, соның бәрін зерделеп отырып, осы сценарий жазылып шықты. Бақытжан Құлжабай деген сценаристіміз бар, сол кісі жазып шықты. Шойбек Орынбай ағамыз бар, бірігіп жазды. Осы сценарий бойынша түсірілді. Енді сұрағымыз келіп отырған, неге Төле би? Неге Әйтеке би емес, неге Қазыбек би емес, неге Төле би таңдалды? Оны арнайы тапсырыс берілді ма? Иә, біздің облыс әкімінің тапсырмасы бойынша болған, өйткені Ордабасы ол біздің облыста, және Төле би ауданы біздің облыста. Түркістан облысында. Төле би Шу ауданында туылғанменен, Шудың бойында туылғанымен, кейіннен Қасқасу маңына көшіп келген, ол жерде Сарайғыр жайлауында тұрған. Кейіннен әрине мынау Ташкент жаққа барып, сол жақта жерленді. Шығармашылық құрам туралы да айта кетсеңіз. Қанша адам қатысты, негізгі басты рөлдерді сомдайтын актерлар кімдер? Жалпы съемка барысы бір 8 айға созылды. Бір 1000-нан аса адам қатысты, бір 1.5-ға жуық адамдар қатысты. Өзіміздің сөмішінің группаның өзі бір 25 адамдай болды өзіміздікі. Енді басты рөлді сомдаған Сағындық Жұмаділ. Сағындық Жұмаділ деген бір 60-70-ға келген шағын, сол кісі орындады Талдықорғанның театрының актері. Қария кезінде. Жас кезінің Абзал деген жігіт сомдады. Абзал Төлен. Ол студент. Біз ұқсас адамдарды іздедік те бір-біріне. Жігіт шағы мен үлкен қартайған шағындағы ұқсас, содан кейін кішкентай бала да бірге ұқсас болсын деп сондай кастинг жариялағанбыз. Бір-біріне сәйкестеніп түр ұқсас болып тұрады. Енді жаңағы кітап, бірнеше кітап жазылған деп айтып қалдыңыздар ғой Төле би туралы. Енді өзгертілген сәттер болған шығар осы уақытқа дейін, да? Сценарий бойынша өзгерттіңіздер ме? Әрине, әрине. Мынау кино саласында қаншалықты мазмұн өзгеріп кетті деп жатқанымыз ғой. Жоқ, біз мынау жаңағы дау шешкен жерлердің бәрін сол күйі қалдырдық. Атақты дауларын, өйткені бала би аталған кезінде ол кішкентай бала кезінде дау шешеді. Екі әйел бір балаға таласып қалатын жерлі. Сондай үлкен-үлкен дауларын сол күйінде қалдырдық. Жаңа жеті жарғыны жасағанын, мысалы жеті жарғы жасағанын көбірек көрсеттік. Өйткені қазір мысалы бәрімізді Тәуке хан жеті жарғыны жасады дейміз. Оны қалай жасалды, 12 биді жинап алып, қазақтың далада да демократия бар екенін көрсетіп, ол заңдар талқыланып, сондайдың бәрін көрсетті қалай болғанын. Негізінде Төле би бабамызды 10 серия өте аздық қылды. Кемінде бір 70-80 серия болатын болса, толығымен түсіндіріп өтіп болады. 10 серияға біз қай оның жаңағы бір болған оқиғаларын алуымызды осық біраз қиналдық, мынаны алсақ деген мынаны. Енді өзгергенде қатты өзгерген жоқ, бірақ қай оқиғасын аламыз деген нәрсе бізде қатты қиналды. Содан соң бұл жерде Төле бидің өмірінің соңына шейін алған жоқпыз. Өткені біздің алға қойған мақсатымыз Ордабасыға 300-дің басын қосу. Соны ол қалай ұйымдастырды? Өткені ол кезде жаңағы Қазақтың хандар сұлтандары да батырлар да бастары былай қосыла бермей, жоңғарларға мықты соққы береміз деп басы бірікпей жүрген кездері болды ғой. Сол кезде Төле би қандай іс-шаралар жасады? Ол өте үлкен, тек қана шешен болмаған, тек қана даугер болмаған, ол үлкен саясаткер болған. Оны өздеріңіз де білесіздер. Жолан атты баласын Қытайға амангерлікке берген, амангерлікке аманатқа беріп жіберген, сондай бір өзінің үлкен саяси жұмыстарында жасады. Біз ол жағын фильмде көрсетпесек те, барлық жағынан сұлтандармен, хандармен саяси байланыста болғанын, және де ел-елді аралап жүргенін, ең бастысы мынау Ташкент шаһарын ол хакім ретінде 20 шақты жылдай басқарған. Өзі жоңғарлардан азат еткен бірінші Ташкентті. Содан кейін сол жерде хакім ретінде басқарған. Дәл осы телехикаядан бейне үзінді көріп алайықшы. Тизер шыққан екен арнайы. Түшкен құтығыңа түкірейін дедім, ә? Ұрлық малдың ісін суытқаныңыз үшін үйір жылқы айыппұл төлейсіз. Ұрлықты жасырған адам да ұры деп шариғатта анық жазылған. Come back!
Тамаша, өте керемет. Мына енді түсірілім уақыты 8 айға созылып кетіңіздер, е? Енді осындай телехикая түсіру үшін бұл 8 ай көп пе әлде аз ба? Аз негізінде. Аз, е? Өйткені осындай жаңағы батырлардың киімі деген бар, енді атмосфераны тұрмыс тіршілігі. Реквизиттен қатты қиналдық. Мысалға, оның отырған жері, сол баяғы заман болған киген киімі, әрбір сөйлеген сөзі үшін сол заманның сөздері болу керек. Сондықтан да өте қиын, біраз реквизит таппай біраз қатты қиналдық. Сондықтан да мынау сол заманда батырлардың киімдерін, сосын халықтың жай халықтың киімдерін біз Қырғызстанға барып алып, Өзбекстаннан іздеп біраз көп қиналдық. Сөйткен тағы бір айта кететін жағдай, мынау аз уақыт дегеніміз, мынау облыстық бюджет болғандықтан жылдың аяғына шейін біз жаңағыдай бітіруіміз қажет болды. Біріншіден. Ал мысалы қазақ фильмінде түсіріп атса, келесі жылға өтуі мүмкін да. Мына жерде локацияда қыстың болмауы сондықтан. Біз күздің күн түсірдік. Қаржыландыру жағынан да бір қиындықтар болған ғой. Иә, ол жоқ, бізде қаржыландырғанда ол жылдың аяғына шейін тапсырылу керек, уақыт тапсырылу керек та, арғы жылға өтуге болмайды, сондықтан да осылай болды. Оның бәрі әрине жоспарланып жасалды, біз оның уақыттарын есептедік, бәрін осылайша болды. Енді алдағы уақытта тағы да сериалдар болуы мүмкін бе? Әрине, егер де ары қарай қолдау табылып жатса, басқа Айтеке биіміз бар, Қазыбек биіміз бар, қалған басқа да батырларымыз жалғастырса болады. Тағы бір мынау Төле биді де жалғастырса болады, өйткені оның көптеген жазылмаған, әлі айтылмаған нәрселері көп. Мысалға, мынау Ертұғырылды көрсетіп жатқанда қаншама серия көрсетіп жатады да, оның ішінде. Енді бұл батырдан гөрі, бұл біздің шешеніміз кәдімгі үлкен төбе биіміз, ол 10 серия аздығы деп ойлаймыз. Алдағы уақытта жалғасын табады. Құда қаласа. Міндетті түрде. Төле би телехикаясы негізінен Түркістан облысының бір жылдығына арналып түсірілген екен. Ал жалпы бұдан басқа анимациялық фильмдер де әзірленіп жатқанын көрінеді сіздерде. Сіздерде қолданбаларыңыз бар шығар? Иә, қазіргі дайын тағы 3 анимациялық фильміміз бар. Біреуі осы Ордабасы бірліктің туы деп аталады. Екіншісі Оқсыз оқиғасы деп аталады. Оқсыз оқиғасы осы Түркістан облысында Оқсыз деген қала болған. Сол жерде Әл-Фараби бабамыз туылған екен. Жастық шағы сол жерде өткен дағы, сен кейін өсе келе жаңағы Фараб қаласына көшіп кеткен. Сол жақта оқып, сол жақта өскен. Және тағы біреуіміз осы Түркістанға байланысты, осы бір жылдығына Түркістан деп аталады. Бір Түркістанның жаңағы уақытындағы бір тәуке ханның заманындағы бір кішкене ғана бір бала мен қыздың патриоттық бір сезімдерін өздерінің жаңағы бір қастандық қанға жасаған қастандықты қанға жаңағы қайтарады, тойтарыс береді, сол туралы біреуі. Ол жерде де мына Төле би туралы біздің Ордабасы бірліктің туы дегенде балаларға арнап түсіндіргенбіз. Ол жерде сіздер айтып отырған анимациялық тұрды ма? Иә, анимациялық, иә, анимация. Ол кезде біз балаларға арнап жаңа өздеріңіз айтқан қарлығаш би, ол қалай қарлығаш би аталды, соны түсіндіріп өттік ол жерде. Және де ол жерде де баланың тілімен, баланың көзімен үш батырымызды көрсеттік. Наурызбай, Қабанбай, оларға бір ән шығарып, ән айтқыздық. Ордабасыға барып, кішкентай балада бірге сол батырмен бірге барып, сол жерде көреді жаңа билерімізді, хандарымызды Ордабаста. Солай көрсеттік. Яғни батырларды ән арқылы бейнеледіңіздер ғой, сіздер айтқанда. Тамаша. Оқсыз оқиғасының өзінде жаңағы Әл-Фарабидің кішкене бала кезінен бастап оның оқуға деген зеректігін, сол кезде бар тапқырлықтарын, сол кезде мынау кәріз жүйесін ойлап тапқандарын сол туралы. Енді Төле би телехикаясына тағы да келейікші. Тағы осы телехикаяда тарихи тұлғалар тағы да кімдерді айтуға болады ішінде бейнеленген? Көп, ішінде үш батырымыз бар, Қабанбай, Бөгенбай батырларымыз бар ішінде. Абылай ханымыз бар, жас кезі, оның жасы ең кішкентай кезінен бастап. Оның жағы анау әкесінің аты кімді? Тәуке хан бар. Тәуке хан. 7 жарғаны қалай жасаған? Жолбарыс хан бар ішінде. Жолбарыс хан бар. Енді осы фильмді түсіру барысында тарихшылармен бірге бірлесіп жасалған дүние ғой, иә? Әрине, иә. Фактілер деп жатырмыз ғой. Кімдермен жұмыс жасадыңыздар? Жамбыл Артықбаев ағамыз бен ақылдасып отырдық, ылғи да мынау дұрыс па деп телефон арқылы да былайша да ақылдасып сөйлесіп отырдық. Осылай сол кезде болған ба еді депті. Енді әрине мынау кино болғаннан кейін бұл жерде жаңағы сценарийге өзгерістер енгізеді, жаңа кейіпкерлерді де кіргіздік. Өйткені тек Төле би ғана болатын болса, ол жерде сериал қызық болмай қалуы мүмкін. Сол Төле би тұрған ауылда бір батырдың және бір мылқау қыздың сондай бір образдарын кіргіздік бөлек. Сондықтан да сериалға қызық болу үшін олар сериалдың аяғына шейін жаңағыдай мылқау қызымыз өзінің анасын өлтірген жоңғарлардан кек алып сондай Төле билермен бірге жүреді. Өйткені мына Төле би бабамыз... Бірақ ол кейіпкер тарихта жоқ қой? А, жоқ. Өйткені Төле би бабамыз жас кезінде кәдімгі қолына қару алып
елін қорғағанда батыр кісі болған екен. Өйткені мынау тарихшылардан біз сұрап отырмыз. Ұзын бойлы, денесі де мықты, сұсты, өте сұсты кісі болған екен. Жаңа бір мысалын айтады, мысалға жоңғарлардың ханына өзі барып жолыққан кезде, аналар қазақтарды менсінбей отырған кезі болған екен. Сол кезде Төле би кіріп келген кезде анау қасындағы қызметшілері былай тыпырлақ қалған екен, ана сұсынан. Сол кезде жақтырмай, не болды сонша, Төле би кірген кезде сендер тыпырлақ кеттіңдер ұрысқан екен. Сондай бір сұсы бар адам. Әрине ол енді өзі сондай Төбе би болғаннан кейін оның сөздері де салмақты болады, сұсы да болу керек, мысы да болу керек. Сондай бір өжет кісі болған екен сондай. Енді мынау актерлар жағына келсек, олардың таңдалуы жағына келсек, мысалға Төле бидің бейнесі бізге тек қана сол баяғы суретшілердің салған суретімен бейнеленген ғой. Есімізде қалған. Ал тура сондай болды ма мысалға Төле би? Оның бейнесін сомдау үшін, образын сомдау үшін қалай таңдалды? Әрине біз мынау жұрттың көзі үйреніп қалған портреттен алшақ кетіп қалсақ та болмайды. Бірақ тарихта ол әрине суретшінің фантазиясы деп ойлаймын. Әрине үш биді бір біріне сәл ұқсатып қойғаны мысалға да біз енді көзіміз қатты үйреніп қалғандықтан сол кейіпке де біз назар аудардық халықтың жақсы қабылдауы үшін. Бірақ та тарихта сол ақсақалды, ұзын бойлы, жаңағыдай ақсары келген кісі болған екен дегеннің бәрін біз ұстанып отырдық. Яғни сол арқылы жаңағы актерлар таңдалынды ғой. Қанша уақыт кастинг қалай жүргізілді? Біздің облыс әкімінің тапсырмасы бойынша жергілікті актерлар ойнауы тиіс болды. Сондықтан да біз мынау Шымкентте өзіміздің Шанин театрының әртістері, Түркістан театрының әртістері, Жетісайдың әртістері бәрін шақырғанымен Төле биге ұқсас адамды таппадық, бірақ бас актерларды таптық. Сондықтан да біз Талдықорғаннан бір актер шақырдық. Сағындық Жұмаділ актер. Сол кісіні шақырып, сол Төле бидің үлкен кезін ойнады. Өйткені түрі де, келбеті де, ойнауы да бәрі жақсы болып шықты. Тамаша. Көңілді шықты ғой. Әрине. Енді айтып жатырмыз, осы елордамызда тұсау кесілді. Бүгін болды ма? Бүгін болады. Бұйыртса. Сағат қаншада болады? Нешеде? Қай уақытта? Көрермендер баруға бола ма көруге? Әрине. Айтып өтсеңіз сол кезде. Бүгін үште болады, медиа центр орталығында болады. Келемдеушілерге есік ашық, бәрі тегін. Көріп, тамашалап қайтыңыздар бәріңізде. Тамаша. Ал енді осы эфирден қашан көрсетемін деген достар бар? Қашан көрерменге жол тартады? Осы хабарландырса біздің арнамыз көрсететін шығар. Жалпы осы алдымыздағы келесі айда деп жоспарланып отырмыз. Шілде айында сериялар беруге. Тамаша ағалар, алтын уақыттарыңызды бөліп, бүгінгі тарихи тұлға Төле би жайында жақсы бір керемет ақпар бере кеттіңіздер. Шынымды, менің ойымша бір керемет идея, керемет жоба, бір керемет көрерменнің көңілінен шығатын әдемі бір кино болады деген ойдамыз. Енді бүгін жабық көрсетілім болады деп жатырмыз. Сағат 15:00-де міндетті түрде қымбатты көрермендер келіңіздер. Келем десеңіздер. Есік айқара ашық тегін ғой. Эфирдегі көрсетілімі осы хабар арнасынан шілде айынан басталатын болады. Тамаша. Рахмет сіздерге. Күндеріңіз сәттілікке толы болсын. Сіздерге рахмет. Ал қымбатты көрермен, бағдарламамыз әрі қарай таңғы лирика айдары жалғастырады. Бірге болыңыздар. Әмірлігін жүргізген жаман қағаз, айта-айта шаршадық заман ғанас. Құтырлікті қуалап жалықпаған, жануарлар көп қазір, адамдар аз. Саған бауыр басты ғой мейірлелім, қатал бола салуға бейім көбі. Сен не деген қатыгез едің ақша? Адамдардың өлтірген пейілдерін. Жасаттың ау амалсыз өгей қылық. Сені нағыз бақытқа теңейді жұрт. Өмірлерін өзіңе арнағандар көңілдерін алуда кедей қылып. Өзің үшін ренжіген, жылаған бар. Өмір деген Алланың сынаған қар. Бірін-бірі сүйсе ғой, сыйласа ғой. Ақша, сені сүйгендей мұн адамдар.
Ал біз жалғастырамыз. Осы аптада ақ халатты абзал жандар төл мерекесін атап өтеді. Нұрсұлтан қаласында жылдағы дәстүр бойынша алтын шипагер атты дәрігерлер арасында республикалық байқау болды. Биыл үздік мейірбике, үздік хирург, үздік педиатрлардың еңбегі ұлықталып, қошемет төрінен көрінді. Осындай құрметке бөленген Гиппократ антына адал мамандардың біріне әріптесіміз Толқын Аманжолқызы барып, кәсіби мерекесімен құттықтап, қызықты 10 сұраққа жауап алып келген екен. Ендеше экранға зер салайық. Жанбек Ханиұлы, сәлематсыз ба? Сәлематсыз. Бүгін дәрігерлер мерекесі, сізді осы кәсіби мерекеңізбен құттықтауға шын жүректен рұқсат етіңіз. Байтурлин Жанбек Ғаниұлы, ұлттық нейрохирургия орталығы, радиология бөлімінің меңгерушісі, медицина ғылымдарының кандидаты, денсаулық сақтау ісінің үздігі. Таң хабар бағдарламасы сізге арнайы 10 сұрақ дайындады. Соған қысқа нұсқа әрі шынайы жауап беруге уәде бересіз бе? Берем. Онда бастайық. Бастайық. Дәрігер радиолог деген кім? Дәрігер радиолог деген осы компьютерлік томограф, магниттік резонанстік томограф, рентген аппаратта істейтін мамандарды атайды. Біздің Қазақстан мемлекетінде рентгенолог деген маман қалыптасқан. Бірақ қазір соңғы кезде осы радиолог деген мамандыққа біз бет бұрып жатырық. Неге осы дәрігер мамандығын таңдадыңыз? Оған мүмкін әсер еткен менің апам, дәрігер болып жұмыс істейтін, және менің ағам, ол да дәрігер болып жұмыс істейтін, әсер берді деп мен өзім ойлайым. Соларға қарап, қызығып, сол бала кезімнен, жас кезімнен соған жаңағы қызығып, сосын осы мамандықты мен таңдадым. Так, Алдияр, қалай болып жатыр? Бұл пациент немен еді қазір? Мәдина Мұртазабаев. Идет время, time to pick. Ага, окей, жақсы. Сұрағымызды жалғастырса, жалпы алғашқы емделушіңіз есіңізде ме? Алғашқы емделуші есімде, ол кезде мен жас маманмын, кішкентай сәби балаға операция істегенмін. Дәрігерлер неге ақ халат киеді? Енді менің ойымша, біздер айтады ғой қазақта, абзал жанды ақ халатты адам деп. Шын етімен, шын көңілімен, шын ылтипатымен көңіл бөліп науқасқа солай жұмыс істегеннен кейін сол ақ халат киеді деп мен өзім ойлаймын. Гиппократ антын айта аласыз ба? Әрине, біздер ант бердік, сол Гиппократтың анты бойынша бәріміз қызмет істеп жатырмыз. Қолын көтермейсің бе? Аха. Басын бүйтіп, сәл бұлай бұрады. Аха, болды. Жәнібек Ғаниұлы, барлық ауру адамның миынан басталады деген пікірмен келісесіз бе? Келісемін. Себебі қандай науқас адам болмасын, ойлайды, кішкене уайымға түседі, не болды менімен, қалай мен не себептен ауырып қалдым деп. Сондықтан адам ойланады ғой. Сондықтан мен осы пікірмен келісе аламын. Сіз өзіңіз ауырғанда кімге емделесіз? Әрине мен өздерім дәрігерлеріме барамын. Бірінші кезең. Бастық болған қиын ба, әлде дәрігер болған қиын ба? Мен ойымша бастық болған қиын сияқты, себебі бастық болғасын енді қанша дегенмен өзінің ұжымында көп адам болады, жауапкершілікті мойнына алады. Сондықтан. Дәрігерлер бос уақытында немен айналысады? Дәрігерлер бос уақытында жұмыста, бос уақытында болса оқиды. Өздерінің мамандығы бойынша жаңа әдеби профессионалдық жағынан жаңағы кітаптарды қарайды. Ал сіз бос уақытыңызда не істейсіз? Мен өзім бос уақытымда болсам волейбол ойнаймын, бассейнге барамын. Бос уақытымда болса. Жақсы,
Жақсы, жақсы. Соңғы сұрақ, науқастарға жиі айтатын сөзіңіз. Науқастарға жиі айтатын сөзіміз, ойындамаңыз, қатты қайғыға түспеңіз, себебі сіздің ауруыңыз емделеді. Емделмейтін ауру жоқ деп біз айтамыз. Қандай ауруға болмасын, бәрібір оған қарсы ем бар деп, сонда жақсы жылы-жылы сөздер айтамыз. Жәнібек Ғаниұлы, сіздің әрбір ісіңізге береке тілейміз, еңбегіңіздің жемісін көріңіз. Рахмет. Көп рахмет. Рахмет, көп-көп рахмет. Сіздерге сәттілік тілеймін. Рахмет. Тамаша, қымбатты көрермендер, біз бағдарламаны арғай жалғастырайық. Дәл қазір осы тұста бізге хабарласқан көрермен бар екен. Ендеше байланысқа шығайықшы. Қайырлы таң, сіз тікелей эфирдесіз. Алло, саламатсыздар. Мына жұма бұны қабыл болсын. Сәлеметсіз бе? Мен Алматы облысы Алакөл ауданы Жыландаудың қаласынан. Сұраққа жауап сұрайын. Көңіл күйіңіз жақсы ғой, иә? Жақсы, керемет, жақсы. Тамаша. Мен хабар болсын, бағдарлама жүріп жатыр, көңіл күй көтерілді. Рахмет. Өте қуаныштымыз. Ал енді бүгін күн сауалына жауап беріп өтсеңіз, қандай тағам түрлері сіздің ойыңызша? Тәтті тағам деп ерекше, сосын міндетті түрде ет жеп, сосын не береді? Ерекше қызыл вино береді. Қызыл вино. Сосын ет береді дедіңіз ба? Ет, ет жеп, тәтті тағам жеп, шоколадтар жеп, соны ерекше қызыл вино береді. Енді қан тапсырып отырып, етті виноны берген жерді көрмеппін мен енді. Бірақ енді үйге келіп, міндетті түрде жеуге болатын шығар. Жарайды, жауабыңызды қабылдаймыз. Мүмкін жеңімпазсыз болып қаларсыз. Ет деді, сосын шоколад деді. Тәтті тағамдар деді. Тәтті тағамдар деді. Тамаша, бағдарламаның соңына дейін бізді тамашалаңыз. Сол кезде біз нақты дұрыс жауап тоқитын боламыз. Раушан, енді бүгін халықаралық блогер күн деп отырмыз. Осы ретте айта кету керек, технология заманда ақша табудың жеңіл жолдары көбейіп кетті ғой. Әсіресе желіде оқырманы көп танымал жұлдыз болсаңыз, бұл тіптен оңай. Қазіргі таңда жұлдыздардың Инстаграм арқылы мол табысқа кенеліп отырғаны ешкімге де жасырын емес. Мәселен, Қайрат Нұртас әйгілі компанияның ресми өкіліне айналып, сол арқылы қыруар қаржы тауып отыр. Үф, дейсіз ғой. Ал әнші Айқын бір сұхбатында 200-300 долларға жарнама жасап бере алатын айтқан еді. Бір фото үшін кемі 150-200 доллар төлейді. Жалпы жарнама берушілер үшін енді бардер тиімдірек дейді, бірақ әнші. Ал желідегі оқырмандар саны миллионнан асып жығылатын ең танымал жұлдыздар жарнама берушілермен ұзақ уақыттық келісім шартқа отырғанды жөн көреді. Олар бір пост жариялаумен шектелмей, бүтін бір брендтің айнасына айналғанды ұнатады. Соның арқасында жылына 6-7 миллион теңге табыс табады. Ал тапсырыс арқылы түсірілетін вайн видеолардың жөні тіптен ол бөлек. Бұл төңіректе келесі қонағымыз тарқатып айтып берсін. Ендеше таныс болыңыздар. Әлеуметтік желіде 214 мың, ал YouTube каналында 12 мың оқырманы бар бьюти-блогер Айжан Сәрсенбаева бүгін бізде қонақта. Қош келдің, қайырлы таң. Көңіл күйің қалай? Көп рахмет, жақсы. Бәрі ойдағыдай ғой, иә? Енді блогерлермен сөйлесу бізге де бақыт болып отыр. Келе жүрген блогер сөйлесу, сұхбат беру, сұхбат жасау өте керемет дүние. Енді... Жаңа айтып айтып жатыр, 214 мың. Керемет. Неге көп оқырман? Оны қалай жинадың? Оны бұлай бір-екі күнде емес, әрине, биыл шілдеде өзімнің блогыма 2 жыл болады. Яғни бұл 2 жыл бойы, мысалға, 700 күнде, иә, маңдай тер болды. Әр күн сайын мен өзім блогыма түрлі видеолар мен посттарды салу арқылы. Осындай үлкен, енді үлкен дегенде бұл шектелмейді деп ойлаймын, бірақ саны көп оқырман жинай алдым. Негізінен қалай басталды ең басында? Сондай мақсат болды ма? Мен бьюти-блогер боламын, көп оқырман жинауым керек, жарнамамен айналысам деген сияқты. Неліктен, неден басталды? Біріншіден айта кетейін, жарнамамен айналысам деген ойым мүлдем болған жоқ. Яғни мен бастар алдында өзімнің парақшамда жарнама, немесе YouTube каналында жарнамам болатын мүлдем білмедім. Дегенмен мен өзімнің бұл жолымды, блогерлік жолымды ең біріншіден тележүргізуші болу үшін, тәжірибе жинау үшін бастаған болатынмын. Яғни өзімді іздеп сол кезде 10-шы сынып бітірген болатымын. Қай мамандыққа түсетімді білмей отырып, жаңағы тележүргізушісті таңдағандықтан, камералында өзімді еркін ұстау, және де мүмкін оқырмандармен жақынырақ танысу үшін мен осы блогымды бастаған болатын. Және де... Сонда арманың демек тележүргізуші болу ғой, иә?
Журналистика мамандығын, тележүргізуші бақытында. Керемет. Жаңағы енді 214 мың оқырманы бар деп жатырмыз, е? Одан YouTube каналында 12 мың адам бар екен, е? Енді соның ойлап отырмын, қаншасы жаңағы пайызбен есептесек, қанша пайыз арулар, қанша пайыз жігіттер сенің ойыңша? Енді өзімнің басты бағытым, әрине статистиканы әрдайым бақылап отырамын. Және де статистика бойынша 80% арулар, қыз-келіншектер, 18-24 жас аралығындағы, және де тіпті енді балалары, сәбилері бар аналарда қарап отырады. Және де мен соған қатты қуаныштымын, себебі басты менің беретін ақпаратым ол beauty блог, яғни сән саласында. Сондықтан сол үшін жазылады деп ойлаймын. Жігіттер де бар, ал бұл ақпаратты қайдан аласың өзің? Бұл ақпарат енді біздің ғаламторда, интернет желісінде толып жатыр. Яғни өзім жинақтап, жүйелі түрде кітаптар оқып, мысалы, энциклопедиялар, және де көптеген ізденіс, және де ғылыми жүргіземін деп ойлаймын. Сол үшін барлық ақпаратты үнемі тексеріп отырамын, жинап отырамын, яғни әрдайым бөлісуге дайынмын. Парақшаңды қай тілде жүргізесің? Енді көбінесе орыс тілінде жүргізем, дегенмен жақын болашақта қазақ тілінде де көбірек салуға тырысам. Енді жаңа айтып жатырмыз ғой, енді жалпы сән әлемі, е? Өзің айтып жатқаныңдай. Енді бұл мамандықты өзің игерген жоқсың ба? Жалпы оқыдың ба осы мамандықты өзің? Сән әлемінде, яғни визажистпен... Тек қана ғаламтордың несімен ғана шектеліп қаласың ба сонда? Жоқ, өзімнің жеке, былайша айтқанда, тәжірибем, косметикамен, бет күтімімен, дене күтіміне арналған қызығушылым бар болғандықтан, яғни бұл жылдар бойы жиналған өзімнің тәжірибем болғандықтан. Бірақ былай оқыған жоқсың, е? Былай арнайы түрде, мысалы, визажист курстарына, немесе бояу курстарына барған жоқпын. Сонымен қатар beauty challenge өткізген екенсің, содан бір үзінді көріп алайық. Бұл қандай челлендж, көрейікші. Всем привет, меня зовут Айжан, и сегодня у меня будет beauty challenge. В этой маленькой сумочке у меня есть всего лишь 6 продуктов и одна кисточка. И с их помощью я должна сделать себе макияж. Начинаем с бровей. Для этого я беру гель для бровей, палетку теней, а также скошенную кисть. Гелем для бровей прохожусь по бровям. Готово. Беру кисточку и начинаю заполнять брови с помощью теней. Но с бровями мы закончили. И теперь чудо-средство консилер. Его мы наносим под глазами. Вы можете замазать покраснение на зоне лба. Тамаша. Бұл енді кезгерген қыз-келіншектің сөмкесінен табылатын қарапайым нәрселер ғой, қолда бар нәрселермен, қарапайым нәрсемен толыққанды былай макияж жасап өзіңді әдемілеу, әрлеу, иә? Яғни бұл челленджді мен түсінгенім бойынша қыз-келіншектерге беріп жатсың ба сонда? Қарапайым заттардың көмегімен кеңес сияқты ғой. Иә, бұл кеңес сияқты. Яғни мен олай қазір сөмкелеріңізден алып түсіріңіздер деп айтқан жоқпын. Ол мен үшін жасалған челлендж, яғни өзім жасап көрдім. Бьюти блогер ретінде айтшы, кез келген қыздың, келіншектің сөмкесінде не болу керек осы косметикадан? Адамның сүйегінен басқа заттардың бәрі болу керек. Иә, әрине былай айтқанда қыз-келіншектің сөмкесінде жоғалып қалуға болады дейді ғой. Бірақ мен үшін ең бастысы ол ерінді алғандандыратын помада, және де кірпік бояйтын туш, сонымен қатар консилер. Яғни бұл әрдайым 21-ші ғасырда өзіміз кейбір кезде ұйқымыз қанбай жатады, және де кейбір кезде қызылдақтар пайда болады, соның барлығын кішкене жасырып қою үшін осы үш затты мен қолданамын. Тамаша, енді өзің жарнамамен айналысасың ғой? Қазіргі таңда я айналысамын. Қанша төлеу керек саған бір жарнама жасау үшін? Бұл әрине былайша көпшілікке айтатын ақпарат емес. Мысалы Қайрат Нұртас айтты, айқынға айттық, әлде сегі... Менде өзімнің менеджерім бар, сол кісімен барлық реклама беретін
агенттер немесе жеке бір кәсіпкерлер осы кісіге хабарласады. Өзің бір талаптар қоясың ба, мысалы, жарнама берушілерге? Әлде кез келген нәрсені жарнамалай бересің? Әрине, менің парақшамда жарнаманы кездестіру бұл енді 1-2 айда бір рет. Себебі бұл менің басты мақсатым емес. Өзімнің блогымды әрі қарай шыңдап, мүмкін келешекте өзімнің ісімді ашу. Себебі менің ойымша сапалы блогер ол тек қана жарнамамен айналысатын адам емес. Бұл біріншіден адамға көпшілік аудиторияға өзінің пайдасын және де енді білімін бөлісе алатын адам. Енді блогпен айналысуда енді үлкен жұмыс қой қазір таңда, иә? Заманауи тұрғыда айтатын болсақ. Енді оны бір арнайы қалай айтсақ болады, оқу керек немесе жаңағы көрерменді, оқырманды жалықтырып алмау керек деген сияқты. Өзің тәсілдерін қалай меңгердің? Енді SMM дейміз ғой қазір тілмен айтқанда, иә? SMM, иә, мен өзім жаңағыда айтып кеткендей, ол барлығы өзім тәжірибемнен, адамдардың былайша айтқанда реакциясына, иә, олардың пікірлеріне және де кері байланысқа қарай. Не ұнамайды білесің ғой, демек, иә? Мен білем және де әртайым жаңа нәрселерді, жаңа идеяларды шыңдауға және де көрсетуге тырысамын. Көбіне қандай пікірлер жазылады? Көбінесе өз-өзін күту, және де егер де былай осы бьюти блогтан бері қарай одан да шығатын болсақ, мен көбінесе мотивация туралы жазуды ұнатамын. Яғни менің ойымша жаңағы 2 күн бұрын ғана 18 жасқа толдым, бірақ дегенмен осыған дейін... Құттықтаймыз. Рахмет. Осыған дейін мен өзім үшін енді мүмкін өмірде болған кейбір қиындықтардымен және де өзім өткен мәселелерді бөлсемінде оның бір нақты несін шығарам, шешімін. 18 жасқа дейін осындай мәселелерді айтып кетсек, 18 деген не болады, қорқып отырмын қазір. Бірақ енді барлығына дайын болу керек. Барлығына дайын болу керек, дұрыс айтасың. Жаңа менеджерім айналысады деп айтып жатсыз, негізінен парақшаны кім жүргізеді? Өзім жүргіземін. Менеджер бұл парақшаға. Публикация дейміз ғой, қанша саласыз? Енді жақсы түрде күніне бір пост салып отыру керек. Яғни осы графикті мен әрдайым контент план дейді қазір кезде. Осының барлығын бір айға жазып қой керек, дайындау керек. Жоспарлап, иә. Пікір, комментарияларды оқығаннан кейін жауап бересің бе? Иә, әрине жауап берем, себебі бұл блогер үшін өте маңызды, яғни аудиториямен, иә, кез келген жаңа оқырманмен тіл табысу, ол яғни аудитория жинаудың бір құпиясы. Бола ма, бір күнде тіптен пост салмайтын кездерің бола ма? Әрине болады. Яғни өмірде кейбір қиыншылықтар, яғни мысалға 11 күні, өзім туған күнім күні, барлық интернетті, я, мысалы, жауап тастады. Сол кезде пост салған жоқ, өкінішке орай. Ал сторис дейміз ғой. Енді қазір осы лентаға салғаннан гөрі стористі көп қаралым жинайды деп жатыр, иә? Өзің келісесіз бе соған? Кейбір кездерде келсем, кейбір блогерлерде осы шындық, яғни менің... Тіпті қазір лентаға салмай кетті, блогерлер, иә? Иә, ол екінші былай планға ауысты деуге болады. Өйткені сторис ол адамның шынайы күнделікті өмірін көрсетеді. Және де ол адамдарға былай маңыздырақ. Тамаша, Аяжан, енді алтын уақытын бөліп бергеніңе рахмет. Шын мәнінде жассың ғой, енді әлі талай белестерді бағындырады деген ойдамыз. Тамаша, халықаралық блогерлер күні деп жатырмыз. Иә, бүгін блогерлер күні, айтпақшы, блогерлер сол мерекең құтты болсын. Рахмет, көп рахмет шақырғандарыңызға. Күніңіз сәттілікке толы болсын. Ал сонымен блогер деген ол әнші, әртіс, әлде кім? Нағыз блогер деп кімді айтады? Миллиондардың қаралымына ие интернет блогерлер туралы әріптесім Айдана Айтбай келесі сюжетте тарқылатып айтып береді сіздерге. Арнамыздан алыстамаңыздар. Сәлем достар, менің блогыма қош келдіңіздер. Блог емес, Айдана, сюжет. Қайырлы таң, құрметті көрермен, сіздермен Айдана Айтбай. Біз бүгін Қазақстандағы ең танымал блогерлерге шолу жасаймыз. Блогер дегендерді білмейді екен? Білмеймін ондайды. Қалай білмейсіз? Блогер, кәдімгі блогер. Білмеймін. Блогер дегеніміз өзінің бет-кенесін көрсетіп түсіреді. Әлеуметтік желіде өзінің пікірлерін айтатын адамдар? В интернете разбирают всякие фишки, всякие разные. Миллионы. Көп ақша табатын шығар, наверное. Блогерлердің қоғамдағы салмағы күн санап өсіп келе жатыр. Елімізде түрлі тақырыпты қозғап жүрген бұл азаматтардың ішіндегі ең танымалы қыз-келіншектерге арналған парақшаны жүргізетін Алия.
Ол инсталимге «Супер Мама Сита» деген атпен белгілі. Алияның оқырмандарының саны 2 миллионға таяу. Үш баланың анасы кескелген тақырыпты ашық қозғайтындығымен әйгілі. Және жарнаманы да жақсы жасайды. О, боже, теперь я хочу гладить много вещей. Я хочу все это перегладить. Все. Еще я сегодня себе купила гантели. Теперь я буду заниматься дома. Ал әр постына қомақты ақшалатын блогердің бірі Әлішер Елікбаев. Қазақстандағы ең ұзын блогердің парақшасындағы әр сөйлемнің астарынан бір жарнама қылтиып көрініп тұрады десек, қателеспейтін болармыз. Танымал блогерлер тізімін бизнес тақырыбында жазатын Қуаныш Шомбай жалғастырады. Экс-ресторатор бүгінде 100 мыңнан астам оқырманға баюды үйретіп, қаржылық кеңестерімен бөлісіп отырады. Ал Яков Федоровты білетіндер оны қалжындап Қазақстанның ең қаңғыбас блогері деп атайды. Саяхаттауды жақсы көретін не армандайтын жандардың Яковтың парақшасын үзбей қарайтынына күмән жоқ. Саяхатшы блогерлердің тізімінде журналист Өркен Кенжебек те бар. Сондай-ақ Өркен Мырзаның ұзақ жазбаларынан жасырын жарнаманы байқамау мүмкін емес. Тағы бір жиһангез блогер Динара Болат. Инстаграм парақшасы туристерге арналған пайдалы ақпаратпен психологиялық кеңеске толы. Ал сымбатты блогерде Бейбіт Әлібековті айтсақ қателеспейміз. Қымбат көліктердің жарнамасымен айналысатын бұл блогердің негізгі табыс көзін ешкім білмейді. Ал ең кішкентай видеоблогер баршамызға танымал Аминока. Елімізде ең бірінші боп YouTube каналда табыс таба бастаған дарынды қыз. Естуімізше 1 миллион теңгені ойнап жүріп табады екен. Отменно просто. Ой, кушай. Вот моя, вот итальянский, французский, там китайский. Хочешь корейский рамен приготовить? Сонымен бүгінгі біздің шоуымыз аяқталды. Бізбен болғандарыңызға рахмет. Келесі кездескенше. Тамаша, бағдарлам жалғастырайық. Раушан, саған сұрақ қойым келіп отыр. Күнде бір сұрақ қоясың айтып. Мен енді мамандығым сұрақ қойып. Жарайды. Енді блогер күн деп жатырмыз ғой енді. Жалпы блогерлер жайлы айтып жатырмыз. Қалай айтсақ болады, көптеген жарнама арқылы қомақты қаржы тауып отыр. Бір жағынан блогер болып кететін де бір ойын қалыптасып қалған шығар, иә? Блогер болғың келе ме? Енді жалпы сенің шығар ма блогер бол? Енді оған арнайы уақыт керек та, негізінен оның барлығын жазып жүйелі түрде дайындап беру үшін. Менің енді қомақты қаржы табатындай ондай оқырманым көп емес, 53 мыңдай адамым ғана бар. Көбінесе мен жарнамалық посттар жазбаймын, көбінесе мотивациялық, әртүрлі пайдалы кеңестер болса жазып тұрамын. Осы мотивация деп жазасыздар ғой, мотивацияға өздеріңіз лайықсыздар ма негізі? Әрине, өзіңнің басыңнан өткенін жазасың ғой. Енді көп адам жазады. Қиындықтармен күрес деген сияқты. Бірақ солай жасай ма деген ой ғой. Тамаша, енді алдағы уақытта блогер болып кетсеңіз, Раушан ханым, көрермендер таң қалмасын деп жатқаным ғой. Рахмет. Иә, мына қорапта дұрыс жауап бар. Жұмбақты тапқан көрерменге 28 маусымда жас әнші Ержан Максимнің концертіне 2 билет сыйға тартамыз. Ол үшін 7010 нөміріне хабарласыңыздар, күн сауалына жауап беріп, мына сыйлықты ұтыңыздар. Нұрсұлтан қаласының коды 7172, сонымен қатар әлеуметтік желіде парақшамызға жазсаңыздар, міндетті түрде оқитын боламыз. Иә, Раушан, мына лэтэкранға қараш. Мына жігіттің қандай өнері бар деп ойлайсың? Мына тұрған жігіттің. Енді бұл жігіттің суретіне қарасам, оқулыққа зер салғанына қарағанда бір интеллектуал шығар. Иә, енді болғанда қандай енді? Бұл 15 жастағы алматылық бозбала Әмір Исаев. Ол осы елордамыздағы ментальды арифметикадан өткен Евразия интеллектуалдық олимпиадасында 3-ші орынға және кубыққа ие болған. Балалардың церебрал сал ауруына шалдыққан бозбала Қазақстан, Беларусь, Өзбекстан, Ресей сияқты елдердің мыңнан астам қатысушылары қатынасқан олимпиаданың жүлдегері атанған екен. Көрдің ба? Тамаша, қабілеті мықты бала болып тұр ғой сонда. Иә, дәл сол олимпиадада барысында рекорд орнатқан екен. Яғни математикалық матрицаны шешу бойынша ең көп
қатысушылар тіркелді. Бұл рекорд Old Records Union және Asia Book of Records кітабына түскен екен. 935 бала қиын тапсырмаларды бір уақытта шешкен. Сенесің ба? Бұл жағдайды рекордтар кітабының мүшесі Рой Чофтхури Бисворов бағалаған екен. Көрдің ба? Міне, ата-анасының балаға деген махаббаты мен қамқорлығының арқасында оның өмірі өзге балалардан бөлектен тұрған жоқ. Иә, дұрыс айтасың, сол ерекше қамқорлықтың арқасында сал ауруына шалдықса да, ол кішкентай күннен салауатты өмір салтын ұстанады екен. Әмір футбол, шахмат ойнайды, ағылшын тілінде үйренеді, ән салады, билейді және болашаққа жарқын жоспар құрып отыр екен. Иә, талаптыға нұр жауар деп осындай да айтса керек. Осындай зерек ұрпағы бар елдің келешегі жарқын боларына сенеміз. Және бізге хабарласқан көрермен бар екен. Қабылдайық, қайырлы таң. Қайырлы таң. Ассаламу алейкум. Уағалейкум ассалам. Қалай, саламатсыздар. Қай жақтан хабарластыңыз? Есіміңіз кім? Мен Шымкент қаласынан хабарласып тұрмын. Шымкент қаласынан. Тұрақты көрермендеріңіз, Сәбит Нұрбатаев. Қош көрдік аға. Сонымен бүгінгі күн сауалына жауап беремін деп хабарласып отырсыз ба? Иә. Мен ойлаймын, қан қысымын ретке келтіру үшін мынау вино, кейін анар шырыны, кейін бауыр жеу керек жаңағы. Анар шырыны, иә? Деп ойлаймын енді. Енді анау вино деп басында айттым ғой, сол виноға қатысты мына бір өлеңім бар еді, соны айтып жіберейін енді. Виноға қатысты ма? Сәбит Нұрбатаев. Невозможно прожить без печали, но хочу я, друзья, пожелать, чтобы в радости вы забывали, что недавно пришлось горевать. Я хочу, чтобы песни звучали, чтоб вином наполнялся бокал, чтоб другу вы мне пожелали то, что я вам сейчас пожелал. Ой, рахмет аға. Көп рахмет. Өзіңіз донор болып көрдіңіз бе, қан тапсырып? Бір екі рет тапсырған енді, көп тапсырған жоқ. Енді бүгін барсаңыз болады, міндетті түрде тапсырып қайтсаңыз. Көп рахмет. Бағдарламаның соңына дейін тамашалаңыз, сол кезде нақты дұрыс жауапты рахмет екеніміз оқимыз. Сонымен бағдарламамыз жалғастырайық. Ал бағдарламаны ары қарай әдемі бір бейнебаян жалғасын. Ән көңілдің ажары сіздердің құрметтеріңізге. Маған
жанға жағады сүйем деген сөз. Тәттісің ай, тәттісің ай. Кел, кел, жақсы көрем. Бізді қосқан тағдырға сенем. Мен сүйем деп өдемді берем. Маған қолыңды бер, бер, бер. Жаным, кел, кел, жақсы көрем. Бізді қосқан тағдырға сенем. Мен сүйем деп өдемді берем. Менің сөзіме сен, сен, сен. Таңғы хабарға зер салған көрермен бағдарламаны әрі қарай жалғастырамыз. Бүгін 14-ші маусымда дүниеге келген тұлғалар арасынан бүгін біздің таңғы хабардың студиясына Қалибек Қуанышбаев атындағы қазақ музыкалық драма театрының актері, Қазақстан Республикасы Жастар Одағы сыйлығының лауреаты Нүркен Өтеуліп мырза арнайы келіп отыр. Ендеше бүгінгі туылған күн иесін арнайы құттықтап, біздің таңғы хабар ұжымының атынан Нүркен ағамызға әуелі туған күніңіз құтты болсын. Қандай, қандай, қандай. Білдірсек па деген ниетіміз болып отыр. Рахмет, рахмет. Шығармашылық табыстар тілейміз сізге. Бірден тілегімізді жаудырып қояйық. Рахмет, рахмет. Былай қоя салайын ба, жерге қояйын? Былай қарай қоя салайын. Тамаша. Негізі, Нүркен аға, сіз қандай сыйлық алғанды ұнатасыз негізі? Кітап. Біз білуімізше кітап деп жатыр, иә? А, кітап, кітап қой енді. Жалпы ізгі тілектер ғой. Адамның көңіліне демеу беретін, құлшыныс беретін, адамның бір алға бастыратын бұл үлкен тілектер. Тілектен артық, сый жоқ дейсіз ғой. Тілектен артық, сый жоқ мен үшін. Біз енді неге кітап тұрады дейсіз ғой. Сіз ана Мәшһүр Жүсіп Көбеевтің кітабын іздеп жүр екенсіз. Біз енді ол кісінің екі кітабы табылмады ғой кішке орай. Оны қайдан білдіңіз? Біз бәрін білеміз ғой. Біз таң қалар бәрін білеміз. Иә, Мәшһүр Жүсіп кітабын іздеп жүр екенсіз. Ол жерде үлкен ілім жатыр, білім жатыр. Сол туралы қазір мынау Абайды, Шәкәрімді қарап жатыр едім. Соған ұштас Мәшһүр Жүсіптің үлкен ойлары бар. Соны қарайын деген. Бірақ біз сізге кітап сыйладық. Оның ішінде Жұмекен, Мұқағали, Руми, Гоголь барлығы біте қайнасқан тарихи тұлғалар бейнеленген. Сол жерде ол нағыз маған керек. Тамаша. Ал енді сұхбат жалғастырайық енді. Ел жұрт сізді Қалибек Қуанышбаев атындағы драма театрының белді актері ретінде жақсы біледі. Аллаға шүкір. Көпшіліктің көзайымын айналып жүрсіз. Бірақ енді әншілігіңіз де бар ғой. Осы әншілікті қойып кеткен жоқсыз ба? Театр деп жүр. Енді ол театрдың ішінде жаңағы қойылымдарда, спектакльдерде ән айтылады. Енді жалпы былай жеке шығып жаңағы топпен қазір тоқтап тұр, айтпаймыз. Қазір шығармашылықтың барлық күштің бәрі осы Бекзат Өнер театрға салып жатырмыз. Қазір күш бар кезде үлкен-үлкен спектакльдерге жаңағы бұл жерде Абай, Әуезов, Мүсірепов, Чехов деген сияқты, Шекспир деген сияқты үлкен-үлкен әлемдік драматургтердің шығармаларын сахнаға алып шығу керек. Сондықтан да бұл жерге де ойды жиынстыру керек. Сол сияқты осы қазір бүкіл күшті театрға жұмсап жатырмыз. Тамаша. Бүгінде елордамызда жаңа бағдарламамыздың басынан бері айтып жатырмыз. Самғау фестивалі өтіп жатыр ғой. Сіздің театр ұжымы да сол фестивальге қатысып жатыр. Және ең бір айта кететін ерекшелігі Нүркен Өтеуліп мырза жалғыз өзі қойылымда ойнайды екен, иә? Моноспектакль. Иә. Бұл идея кімнің идеясы? Мен қатыстым. Бұл фестивальге алғаш рет қатысып отырмын. Мені қатыстырып отырған осы ұйымдастырушыларға біріншіден рахметімді айтамын. Енді моноспектакль бұл жерде Абайдың жаны, жан деген, Абайдың өзінің қара сөздерінен, өлеңдерінен құралған бір үлкен дүние шықты. Бұның режиссері жас Фархат Молдағали деген жас режиссеріміз талантты. Сол екеміздің жаңағы ойымыздан туған нәрсе. Негізімен бұны 5-6 жыл болды. Осы Абайдың шығармашылығын сахнаға шығарсам, қалай шығарсам болады деген ойлар сол жүзеге асты. Кішкентай бір арманымыздың орындалып жатқанына қуанамын өзім. Тамаша. Енді сұрағымыз келіп отқаны, бұл қойылымды сіз ойнап қойдыңыз ғой, иә? Әлде енді ойнайсыз ба? Жоқ, премьерасы болды, былтыр болды.
Жоқ, самғау фестиваль аясында. А, ойнадым. Осы екі күн бұрын. Екі күн бұрын көрсетілім болды. Енді басқа да әртістеріңіздің өнерін тамашалаған шығар сізде. Шетелдік әртістеріңіз келіп жатыр екен. Оның ішінде жаңағы Ресей деп жатырмыз, Қырғызстан, Литва елінің өкілдері. Сол кісілерге қандай баға бересіз енді? Салыстырмалы түрде қалай? Әрине, бұл жерде кәсіби тәжірибе алмасу ғой. Бұл фестиваль жасап жатқанда бұл үлкен мереке театр үшін, театр өнер үшін, қазақ өнер үшін. Біз сырттан келген осындай үлкен-үлкен өнер иелерін бағалауымыз керек. Олардан алатынымыз мол, бір-бірімізден үйретіп жатып, үйренетін нәрселер көп болады. Әрине, мен жоғары бағалаймын. Қазіргі театр әлемінде бұл Ресейді барлығы бағалайды. Көрдім, мен барлық спектакльдің қазір көріп келе жатырым, өте жоғарғы деңгейде болып жатыр, қазір мастер-класстар жүріп жатыр, үлкен-үлкен режиссерлардың керемет спектакльдер келіп жатыр. Қалибек Қуанышбаев атындағы қазақ драма театрының негізгі қойылымдарының көбінесе басты рөлдерін өзіңіз сомдайсыз, бұл енді сіздің кәсіби шеберлігіңіздің мойындалуы ғой. Жалпы келесі меже қандай? Енді бір нәрсеге бойыңды бұрғанан кейін, сол өнерге берілгенен кейін, бүкіл қанша ғұмыр берді сол өнерге салғанан кейін адам соның биігіне шығу керек деп ойлаймын. Сондықтан да бізге қазір талмай жұмыс істеу керек. Тек қана мен өнерді айтып жатқан жоқпын. Әр салада, әр адам өзінің жұмысын, кәсіби шеберлігін биік ұстаса, оны барлық жері мықты болады. Менің енді алдындағы мақсатым, мен айтып та жүрмін, осы қазіргі сахнаға біздің алаштың арыстарын шығару керек, қазіргі тұлғалыларды шығару керек, өзіміздің төл туындыларымыз шығару керек, осыған күш салып жатырмын қазір. Тамаша. Енді онымен қоса жұбайыңызда театр актрисасы, енді бір-бірлеріңізді табу енді жолы түсінікті енді. Бірақ дегенмен де осы образға байланысты бір пікір кері пікірлер болып бола ма? Пікір талас деген сияқты жұбайыңызмен. Өзімнің бе? Осы шығармашылықтың ішінде. Әрине, пікір талас туады. Спектакльдерді жаңа шығарылым кезінде, қойылым кезінде, дайындық кезінде бір-бірімізге пікірімізді айтып отырамыз, сынымызды айтып отырамыз, дұрыс емес жерін айтып отырамыз, жақсы жерін айтып отырамыз. Екеуміз 50-50 ғой. Бөліп жармайсыз. Бөліп жармаймыз. Ол бір-бірімізге демеу беру ғой. Сырт көзбен қарағанда басқа болады. Кей кезде өзіңнің қателіктеріңде көрінбейтін жерлер болады. Соны түзеп отыратын да адам керек. Сыншылардан бөлек, үйдің ішінде тағы бір сыншылар бар дейсіз. Жұбайыңыздан бөлек, енді отбасыңызда балаларыңыз да шетінен өнерлі. Батырлар жырын жатқа оқиды. Отбасыңызбен бір челленджге қатысқаныңызды білеміз. Жалпы ұлдарыңыз актер болуды қалайды ма сіздің ізіңізбен? Енді мен ұлдарыма, сен бұл мамандықты қой, басқа мамандықты қала деген жаңағы тоқтау сөз айтпаймын. Өзінің көңілі қайда соғады. Ең бірінші аман болып, сол таңдаған мамандығының шебер болса, маған сол жетеді. Енді үлкенім қазір осындағы ұлттық университетте режиссерлық факультетке түсті, кинорежиссер мамандық бойынша. Кіші ұлым мектепте, ол да киносына түседі, арасында жаңаға өзінің дубляж жасап жатады, шығармашылықпен айналып жатады. Енді жан жақты. Тамаша. Енді Нұркен Мұрзаны көп адам білмей жүр, дегенмен де кішкентай бір спектакль болсын, жай ғана қойылым болсын, болмаса жаңа кино болсын, қандай бір фильм болсын, үлкен рөл болсын деген сияқты. Нұркен Мұрза дайындыққа үлкен мән береді екенсіз. Көп дайындалады екенсіз. Енді үлкен жауапкершілік. Бұл әдет пе, әлде бір жауапкершілік пе сіз үшін? Бұл біріншіден әдетке айналдыру керек бұны, екіншіден үлкен жауапкершілік қой. Біз енді көрерменнің алдына шыққаннан кейін жаңағы аз дайындықпен көрініп тұрады ғой, негізі селқосты қараған ондай болмау керек. Көрерменнің алдына шыққаннан кейін кәсіби биіктікті көрсету үшін, біздің де сапаны көрсету үшін, ең бірінші сапа, бұған өте дайындықпен келу керек. Дайындықсыз нәрсенің бәрі шикі болатыны белгілі. Одан кейін көрерменің де жеркендіріп аласың. Сондықтан әрқашанда үлкен жауапкершілік тұрады менде. Ең бірінші көрермен мен менің арамдағы жаңағы шығармашылық байланыс қандай болады, қалай жеткіземін. Сондықтан да бұл жерде үлкен жауапкершілік тұрады. Актер үшін кіші рөл болмайды дейсіз. Кішкентай рөл. Жауапкершіліктің өзі әдетке айналып кетеді ғой деймін. Әрине, тек қана бұл театрда емес, басқадағы өмірде, былайғы өмірдегі де үлкен жауапкершілік жүру керек адамда.
Бірақ көрерменде сұрап жатыр енді, бүгін туғанмен құттап жатырсыз, құттап жатырсыз, жасын сұрамай жатырсыздар ғой, қаншаға келді деп сұрап жатыр енді. Аға, біз айта берсек бола ма? Айта беріңіз, айта беріңіз. 40-та? 3 қадам аттадыңыз. 40-та сәл, былай, үшеу. Қуану керек, қуану керек, кейбіреу жасын айтпай жатады ғой, меніңше. Әр жас саған, толған сайын, саған ақылыңа да, болмысыңа да, ізденісіңе де күште қосады, ақылда қосып жатады. Одан қорқпау керек, неге қорқатынын мен білмеймін. Былай сұрақ қояйықшы онда, 40 пен 25 жасының айырмашылығы бар ғой демек, е? Жермен көктей. Жермен көктей, е? Жермен көктей. Не ой, қандай ой түйдіңіз? Өлеңдерде бар ғой. Қайран 25, от қылған 25, шоқ қылған 25 деген сияқты. Осы қызуғандылықтың бәрі жүрекке қарай түседі, ақылыңа қарай түседі. Бәрін асығыстықпен емес, сабырмен жасайсың, сабырлық басым бола бастайды. Иманның жартысы сабырда жатады дейді ғой. Осы сабыр деген үлкен дүние саған қона бастайды деп ойлаймын өзімнің бағамдауым бойынша. 40-тегі Нұркенің ойы. Иә, менің өз ойым бұл енді. Қалай екен, басқаларын білмеймін, басқаларына жауап бермеймін. Сондықтан да бұл жас, жақсы жас дейміз. Ал алғаш сахнаға шыққан кезіңіз, үлкен сахнаға шыққан кезіңіз, есіңізде ме? Қандай рөлді сомдап едіңіз? Есімде 20 бір жасым ғой менің. Енді ол кездегі театр өнер университетін бітіріп келгеннен кейін институтын Жүргенов атындағы. Осы Астанаға алғаш келген кезде, алғаш сахнаға шыққан кезім есімде. Үлкен біздің сыншылардың алдында, халық қаһармандарының алдында өнер көрсеткенім бірінші театрда қол аяғым дірілдеп өнерімді көрсеткенім әлі есімде. Оны мен ешқашан ұмытпаймын. Сол менің сол кездегі сезімім қазіргі жағдайға алып келді мені. Жақсы үлкен өнерге алып келді. Мен бір шетінен қуанамын. Кей кезде бізде мынандай болады, театрда жаңадан келген актерлардың өзі біраз жүріп қалып жатады. Ал ол кезде біз 98 жылы келген кезде бір курс тұтас келдік. Сол кезде біздің бағымызға қарай Әзербайжан Мамбетов келді, халық қаһарманы. Сол кісімен бірге болдық. Біздің тұсауымызды кесіп сахнаға шығарып жіберді. Есімде, бәрі есімде. Бәрі есіңізде. Тамаша, онымен қоса енді қалың көпшілікте біледі, өзімізді білеміз, қара өлең дейміз ғой енді. Ақшына келдіріп, мақам бұзбай, қаймағым бұзбай, жүрекке жеткізіп оқитындардың бірісіз. Енді осы тұста енді бір өзіңізге бір қонаққа деп сұрасақ, бір өлең оқып берсеңіз, болады? Әрине, әрине оқып берейін. Мына шынбақ ата-ананың махаббаты мен баланың таза жүрегінде дейді ғой. Абайдың да сөзі бар. Тірі адамның жүректен аяулы жері бола ма дейді. Рахымдылық, мейірбандылық әртүрлі істе адам баласын өз бауырым деп езіле ойлағандай оларға да болса игі ет демек, бұлар жүректің ісі дейді. Сол Ерлан Жүніс деген ақынды білесіздер, өте керемет ақын мен үшін қазіргі біздің қоғамда. Осы күннің жүрегіңді сақта деген бір жақсы өлеңі бар еді, соны оқып берейін. Ал жүрегіңді сақта, жүрегімді сақта. Бұл алағай шақта, бұл бұлағай шақта. Күнге керек жүрек, түнге керек жүрек. Саған құнсыз болса, гүлге керек жүрек. Жүрегіңді жебе, жүрегімді жебе. Өзің сүймеген соң өзге сүймес деме. Жүрегіңді қорға, жүрегімді қорға. Соғып жүр ол зорға, соғатындай сорға. Жүрегіңді тыңда, жүрегімді тыңда. Шақырмашы құзға, батырмашы мұңға. Жүрегіңе рақым, жүрегіме рақым. Жүрек деген сұлу, жүрек деген ақын. Жүрегіңді сақта, жүрегімді сақта. Я тәңірім көз бер, жүрек көзі жоққа. Ай, шіркін, ай. Жүрекке жетті. Сондықтан жүрегімізді сақтайық. Сондай әсерлі оқыдыңыз. Иә, жүрек сезеді ғой. Өзіңізге бір шабыт келген уақыттарда бір сізде қалам тербейтін сияқтысыз. Солай ма? Жоқ, мен өз ойларымды, түйгенімді жазып отырамын. Енді поэзия емес. Әлеуметтік желіге. Әлеуметтік желіге көп жаза бермеймін енді. Әлеуметтік желіде мынау цитаталар жазып отырамын, үлкен-үлкен ұлылардың. Әрине, маған керек болмаса, біреуге керек болып қалуы мүмкін. Осы мен әлеуметтік желіде, жаңа Инстаграмда осы поэзия оқып отырамын ғой. Маған қаншама хаттар келеді, қаншама жас ақындардың өлеңдері келеді, менімен сөйлеседі. Мен қуанатыным осы.
осы бір өнермен сусындасын, осы жастар өсіп келе жатқан, жастар ғана емес, осы поэзия сүйетін көрермендерім үшін мен қуанамын. Бұл айқылайықшы, енді сіз кітап оқыған жақсы көресіз. Әрине. Мысалы, болашақта сіз кітап жазып қалсаңыз, мүмкін, жазып қалатын шығарсыз. Кім біледі? Кітаптың аты қалай болатын еді? Қандай болар еді? Оны ойлаған жоқпын. Ойлаған жоқсыз. Әрине, кітап жазу да, жаңағы оның аты қалай болатыны да. Енді уақыт көрсетеді бәрін. Қазір осыдан шыққаннан кейін қандай дүние болатын болмаса, алдағы дүниеде, алдағы өмірде қандай дүние болатын ешкім білмейді. Енді уақыт дегенмен ой салдық қой, иә? Иә, ой салдыңыздар, шығармашылық шабыт келіп жатса, жазатын күш-қуат болып жатса, сонда жазуға болады, сондай ақыл болып жатса, сондай ой келіп жатса. Сол кітаптың ішінде мүмкін таңғы хабар болып қала ма деген ой ғой. Таңғы хабар міндетті болады. Менің қуанатыным осы таңғы хабар екі рет менің туған күнімде осында шақырды. Иә, осы студияларыңызда мен осы туған күнімде. Иә, бүгін екінші рет. Былтыр ма? Жоқ, мен 40-40-қа келген кезде шақырған. Осындай таңғы хабарында шығып жатқан 2 жыл болды. 2 жыл болды. Көрдіңіз ғой? Иә, сол кезде шақырған. Рахмет сіздерге. Ұмытпайсыздар, осындай сыйлықтарыңыз жасап, қуанам. Ал енді қазір қандай кітап оқып жатырсыз? Білуге бола ма? Қазір Тұрсын Жұртбай ағамыздың кітабын оқып жатырмын. Абай туралы, Абайдың зерттеулері. Әр поэзияларын, әр қара сөздеріне үлкен-үлкен соның астарын ашып, зерттеуін оқып жатырмын. Тамаша. Тұрсын Жұртбай. Демек, қазіргі өзіңіздің дайындалып жатқан роліңізге келетін туынды ғой, иә? Әрине, тек қана мені сол рөліме ғана емес, менің өміріме де үлкен азық берген Абай деймін, кейін мен айтам, ұстазым, кей кезде досым болады, кей кезде сырласым болады, кей кезде қарама-қайшылық пікірлер туады, оның астын іздейсің, не үшін айтылды. Осындай кезде менің өмірлік ұстанымымда осы Абайға кей кезде Абайдан алатыным бар. Асанәлі ағам айтып еді, енді бұл шығармашылыққа, осы театрға байланысты. Кезінде Қалібек Қуанышбаев басқа рөлдің өзін ойнаған кезде осы Абайдан іздейтін деп. Абайдың алғашқы бейнесін қазақ сахнасына, қазақ киносына алып шыққан, енді Қалібек атамыз ғой, біздің қазіргі театрда емденіп отырған, театрдың атындағы үлкен біздің ұлы актерымыз. Сол кісінің өзі басқа рөлдердің өзін ойнаған кезде осы Абайдан іздеп отыратын деп айтатын. Сол сөз менің жадымда қалған. Мен әр нәрсе болсын, осының бәрін Абайдан іздеуге тырысамын. Тамаша. Енді 40-қа келген, қамал алған Нұрекең өзінің ұл-қыздарына, қандай ұл-қыздарына, қандай кеңес айтады? Үш кеңес айтыңызшы. Енді жастарға деп айтпай қой жалпы. Ұл-қыздарыңызға деп айтайықшы. Ұлдарыңызға. Үш кеңес. Бірінші имандылық. Имандылық. Ақыл. Ақыл. Қайрат. Қайрат. Ақыл, қайрат, жүректі бірдей ұста. Толық адам боласың елден бөлек деген Абайдың сөзі бар ғой. Сол ақылымен, қайратымен, жүрегімен, таза қалпымен, иманды, салиқалы еліне қызмет ететін үлкен ұрпақ болсын деп тілеймін. Енді осы тілек арқылы жалпы жастарға да тілек болды деген ойдамыз, бір жағынан кеңес болды деген ойдамыз. Біршама мотивация бердіңіз жастарға, Нұреке, көп рахмет сізге. Бүгін сіз үшін маңызды күн. Әрине, жаңа мерекеңіз құтты болсын тағы да. Енді иә, рахмет. Мен ояна салып бірінші анаммен сөйлесіп, қазір ғана сөйлесіп, анамды құттықтап, көңілін көтеріп, ол кісінің маған деген тілегі, маған деген жүрегі жар тілегін айтып жатыр. Тағы да сіздердің эфирлеріңізді тамашалап отыр ғой, демек. Иә, пайдаланып мен өзімнің анама жақсылық тілеймін. Әр ата-ана баласының жақсы өсуін қалайды ғой. Бар күшін баласына салады, тазалығына салады. Сондықтан да мен шешеме көп рахмет айтам. Осы дүниеге бірінші Алланың қалауымен келгеніме, одан кейін осы шешемнің өмірге алып келгеніне, биыл 70-ге толып отыр мамам. Осы иә, жақында шілде айында үлкен той жасайын деп жатырмыз. Осы ел жұртқа, туғандарға, жақындарға. Сондықтан қартаймай 100 жасасын анам менің. Иә, қартаймасын дейміз, аналары маң жасасын дейміз. Енді міндетті түрде шілде айында анаңызбен шақырып қаламыз таңғы хабарға. Онда керемет. Көп рахмет. Ал біз бағдарлама жалғастырайық. Рахмет сіздерге. Ал дәл қазір осындай әдемі сұхбаттан кейін кезекті жаз маусымында саяхатқа шығуға қамданған жандар үшін пайдалы ақпаратпен бөліспекпіз. Яғни өзге елге қыдырып барғанда туристер үшін қандай құқықтар белгіленген? Бұл туралы толығырақ келесі бейнематериалда.
Дәл осы кезеңде шетелге шығып демалу үшін туристерге жолдама ұйымдастыру науқаны қызу жүріп жатыр. Азаматтардың жайлы демалу үшін туристік операторлар алыс-жақын шетелдерге қажетті құжаттар дайында бәлек. Сондай фирмалардың қызметіне жиі жүгінетіндердің бірі Ақбота Махалиева. Кішкентайынан ел көрсем, жер танысам деп өскен Ақбота қазір саяхатқа жиі шығады. Бүгінге дейін 8 елді аралаған бойжеткеннің ендігі жоспарында Италия елі тұр. Шетелге шығарда туристік фирманың заңды қызмет етуі аса маңызды, дейді ол. Себебі, сырт жердегі қауіпсіздігіңіз бен демалысыңыздың жайлы өтуінің бірден бір кепілі туристік фирма мен арадағы келісім шарт. Ақшқа баруда пересадка болды. Пересадка мен біз 12 сағат сол жаңағы аэропортта күту керек болды. Сол кезде қиындық туды. 12 сағат бойы аэропортта отыру өте қиын. Міндетті түрде страховка ол әрбір туристер үшін ол өте қажетті деп есептеймін. Себебі кім білет басқа шетелде жүрген кезде не болатынын біз білмейміз. Осы орайда жазғы демалысын елден тысқары өткізуді жоспарлаған көрерменге бірер кеңес ұсынбақпыз. Шетелге шықпас бұрын алдымен өзіңіз тоқтайтын қонақ үй бронин, елге кері қайтару билетімен туркодты тексеріп алыңыз. Қаріптық сандық символдардан тұратын туристік код әр жолдаманы рәсімдеген кезде автоматты түрде беріледі. Ол демалушы күтпеген жағдайға тап болған кезде 24 сағаттың ішінде шұғыл көмек алуға мүмкіндік береді. Ең басты біздің отандастарымызға айтамыз, туристік путевканы алғанда міндетті түрде туркодты сұрау керек. Және біздің сайтымызда тексеру керек. Біз айтамыз, осындай жағдай болып қалса, туроператор компаниясы банкротқа ұшырса, әлі өз міндеттемелерін орындалмаса, біз осы туристі туркодпен үйге ораламыз. Және оның ішінде бар трансфер бар, тамақтандыру бар, және тағы басқа. Біз енді айтамыз, бүгінгі күні біздің отандастарымыз шет елде қалып қоймайды. Лицензиясыз қызмет етіп, соңында туристердің ақшасын үптеп, сан соқтырып кеткен бірнеше туристік фирмалардың былығын жиі естіп жүрміз. Мәселен, осындай жауапсыз туроператорлардың кесірінен 2010-2018 жылдар аралығында 12 мың қазақстандық шетелдегі демалыстан елге орала алмай әуреге түскен. Олай болса, туристік фирмаларға жүктелетін негізгі міндет қандай? Баучерінде жазылған, сатып алған отелі орнында сол өзінің жұлдызына сәйкес барлық көрсетілген баучердағы жаңағы міндеттеріне сәйкес болу керек. Жаңағы елдерге бару керек, қай елмен бірге қосу керек, қалай оның жолын дұрыс жасау керек, қалай сол көпсі ойлайды, сол жаққа барған өте қымбат шығар деп. Қымбаты да бар, қымбат емесі да бар. Ол үшін келістіру керек, қарау керек, сезонына қарау керек. Сондықтан көп адамға соны жеткізгіміз келеді. Сонымен туристік агенттікке келгенде ең бірінші келісім шартты талап етіңіз. Ол 4 министрлік бекіткен арнайы үлгідегі келісім шарт болуы керек. Шартқа қол қояр алдында назар аударатын тағы бір жайт, шарттың бас жағындағы фирманың атауы мөрге жазылған атаумен сәйкес келуі тиіс. Сондай-ақ жолдаманың ай күнімен төлеген қаржы көлемінен бастап, неше күнге дейін демалатыныңыз және қай жерлерге баратыныңыз туралы жазылған тұстарын мұқият оқыңыз. Мамандардың айтуынша, шетелге шығатын кез келген туристтің қолында осындай шартпен туркод болуы тиіс. Бұл сіздің қауіпсіздігіңіз. Тамаша, таңғы хабар бағдарламасының аяқталуына әлі жарты сағаттай уақытымыз бар. Демек, арнадан алыстамау керек. Бірнеше минуттардан соң сіздерді айтыскер ақын қыздарыңыз Сара Тоқтамысова мен қызықты сұхбат күтіп тұр. Ал дәл қазір біздің студиямызға әріптесіміз Айбек Қабылша келді. Қайырлы таң. Қалайсыздар, амансыздар? Жақсы. Бүгін не туралы айтасың? Бүгін сол хабарласан шығатын қызықты жобалар жайлы айтамын. Оның ішінде деректі фильмдер бар, концерттер, трансляциялар деген секілді. Бүгін донорлар күні деп жатырмыз. Өзің донор болып көрдің бе? Қан тапсырдың бе? Көрдім, көрдім. Ұнады. Бүгін не тапсырасың ғой? Тағы да барсам деймін, бірақ үнемі қол тие бермейді. Бүгін енді осы датаны пайдаланып баруға болады. Рахмет. Армысыздар, құрметті көрермен, хабар арнасынан шығатын қызықты жобалардың бірі бүгін осы жұма, сенбі, жексенбі күндері өтетін жобалар жайлы айтып өтсем. Бүгінгі фильмдер, концерттер мен ток-шоулар, бағдарламалар мен
тағы да трансляциялар көрермен көзайымына айналмақ. Мәселен, бүгін спортсүйер қауымға тамаша тартуымыз бар. Жоқ, ол ешқандай да спорттық трансляция немесе жекпе-жек емес, бұл фильм. Теннис ойынның тарихындағы ең тартысты финалдардың бірі 1980 жылғы Умблдонның ақтық бәсекесінің құрметіне болған оқиға желісімен таспаланған әлемдік мегахит Борг және Макенрой фильмі. Осыдан 39 жыл бұрынғы финалда кортқа шыққан 21 жастағы американдық Джон Макенрой мен әйгілі швециялық теннисші Бьорн Борг арасындағы ойынның теңдесіз тартысқа толы болғанын көзқарақты көрермен әлі күнге дейін ұмытқан емес. Двое лучших игроков мира – Бьорн Борг и Джон Макенрой. Это идеальное соперничество. Игрок удачи. Миллионов человек дома экрана. Весь мир ждет, когда эти гиганты выйдут, как гладиаторы. И если я выиграю у Борга, никто не освистает первую ракетку? Никто не вспомнит, что я 4 раза подряд выиграл Уимблдон. А позор запомнят. В теннисе важно, как ты победил. Кто наберет 7 очков, тот и выиграл. Бұл екі теннисшінің бәсекесі бүгінгі таңдағы Роджер Федерер мен Рафаэль Надаль немесе Джокович мен Надаль арасындағы тартысты бәсекелер секілді болған. Спорттық карьерасында екі аңыз бір-бірімен 14 рет кездескен, соның жетеуінде Бьорн Борг мықтылық танытса, қалған жеті кездесуде Джон Макенрой жеңімпаз болған. Яғни бұл тұрғыда да екі спортшының арасындағы бәсеке тең. Міне дәл осы текетіресті кино картинаға ұсынған режиссер Янус Мец Педерсеннің бұл фильмін бір көрген көрерменнің бей-жай қалмасы анық. Басты рөлдерде Шайа Лабаф, Север Гюденсон, Стеллан Скарсгард пен Дэвид Бамбер сомдаған Бьорг Макенрой атты биографиялық спорттық драмалық фильмді бүгін сағат 21:30-да хабар арнасынан өткізіп алмаңыздар. Ал сағат 23:20-да спорт сүйер қауымға ұсынар тағы бір тартуымыз хабар боксинг жобасы. Бұл жолғы шығарылым барысында сіздер жерлесіміз олимпиада чемпионы Данияр Елеусіновтің кәсіпқой бокстағы соңғы екі жекпе-жегінің куәсі бола аласыз. Сенбі сағат 12:30-да бір туынды тарихы деректі фильмі көрерменге жол тартады. Бұл жолы шығарылым барысында қазақ кино тарихындағы алғашқы вестерн деп танылған Сәкен Сейфуллиннің Банданы қуған Хамит әңгімесінің желісімен түсірілген режиссер Абдулла Қарсақбаевтың теңдессіз туындысы Даладағы қуғын фильмі жайында баяндалатын болады. Мен ешбір заң дегенге бағынбаймын. Режиссер қулық жасаған ғой. Хамит деген кісі ол Сәкен Сейфуллиннің өзінің жиені. Сіз Құдірі мен Хамитті көрсеңіз, алдымен кімге сәлем бересіз деп. Әрине, мен жылып алғандай Құдіреге берем дедім. Ендеше осыдан 40 жыл бұрын, яғни 1979 жылы таспаға басылып, қазақ фильм ұсынған Банданы қуған Хамит немесе Даладағы қуғын фильмі жайында бұған дейін ешкім естімеген тың деректерге қанық болғыңыз келсе, ертең сағат 12:30 кеткенде еліміздің бастар насына қосылуды ұмытпаңыз. Ал жексенбі күні көрермен қауым апта сайын тағатсыздана күтетін қарақат пен шай бағдарламасының кезекті саны эфирге шығады. Бұл жолы өзінің бұған дейін ешкімге ашпаған құпия сырларымен бөлісетін кейіпкеріміз әнші Медеу Арынбаев болмақ. Медеу Арынбаев өлім аузынан қалыпты, дер астында ота жат 10 сағат. Ой, мәшетіп айтуға болады ма екен? Есімнен танып қалған кездер болды дедіңіз. Машина айдап жүріп қанша соқтығысқан кездерім болды. Өткен жылы сахнада сондай жағдай болған. Ең басты менің ол қызым үшін, өйткені мен жұбайыма сөз берген, мен кетерін білген кезде. Тірі адам тіршілігін жасайды. Жалғыздық құдайға ғана жарасқан деген сөздің басталатынын біліп тұрмын. Табылар бір, кездесер кезігер. Қалдарыңыз қалай? Мені ұмытып қалған жоқсыздар ма? Қайта-қайта көріп көрініп бір күні жексұрын болып кетуге әбден ендіше 16 маусым жексенбі күні 12:50 қарақат пен шай бағдарламасын өткізіп алмағайыз. Сондай ақ жыл сайын маусым айының 3-ші жексенбісі медицина қызметкерлерінің күні екені белгілі. Ақ халатты абзал жандардың мерейлі мерекесі қарсаңында дәстүрлі алтын шипагер жүлдесі өткен жылдан бастап
табысталып келеді. Биылда бұл игі бастама жалғасын тауып, ең үздік дәрігерлер марапатталып, сый-сияпатқа бөлінген болатын. Өнер жұлдыздарының ән шашу шашқан мерекелік концерттік шараның куәсі боламын десеңіздер, алдағы жексенбі сағат 14:30-да хабар арасына қосылыңыздар. Менің бүгінгі шолуым осымен тәмәм. Бай дүйсенбіде жолыққанша бай қуатты болайық. Рахмет, Айбек. Көп рахмет. Жақсы сау болыңыз. Сәттілікке толы болсын. Дәл қазір қымбатты көрермен бізге хабарласқан көрермен бар екен. Ендеше байланысқа қосайықшы. Қайырлы таң, сіз тікелей эфирдесіз. Саламатсыздар ма, қайырлы таң. Сәлеметсіз. Сәлеметсіз бе? Бүгінгі сұраққа жауап берейін деп едім. Есіміңіз бір болайық әуелі. Есімім Майра, Нұр Сұлтан қаласынан. Тамаша, Майра ханым, сіздің жауабыңыз? Менің жауабым шоколад, кофе, гематоген. Аха, оны қайдан білдіңіз? Мен донор тапсырып тұрамын ғой. Сізге берілген өнімдер ғой бұл, иә? Иә, мен өзім солай тапсырғанда осы өнімдерді берген. Тамаша. Жарайды, жауабыңызды қабылдаймыз. Бағдарламамыздың аяғында дұрыс жауабын бірге анықтайтын боламыз. Ал, бағдарламы жалғастырайық? Біз жалғастырайық, иә. Айдын, Тараз 2000 жылдық тарихы бар көне шаһар екенін барлығымыз білеміз, бірақ нақты қандай тарихи орындар барын әлі күнге жетік айта алмаймыз. Иә, мұның рас әріптес. Осы оқулықтың орнын толтырып жүрген жас блогер бар, ол Ернар Алмабек есімді. Оқушылар тек кітаптан оқып танысатын тарихи орында туралы өзі барып, сапарлап, өз көзімен көріп, әлеуметтік желіде әдемілеп баяндап отырады екен, көрдің ғой? Иә, бүгін блогерлер күні деп жатырмыз. Осындай тарихи маңызы зор орындар насихаттайтын блогерлер көп болса құбағып. Иә, жас блогер жақында Ақыртас сарай бекінісіне сапарлап келіпті. Мына видеода көне қорымда көрген, білген, санаға түйген ескі деректер бойынша баяндайды. Қазақтың өткен тарихы мен жүріп өткен жолын би шешендердің тамыры тереңге жайған дәстүр салтын жырға қосып, әлеуметтік желіде жақсы насихаттап жүрген өнерлі жандар да бар арамызда. Соның бірегейі бүгін біздің студиямызда қонақта. Ендеше таңғы хабардың келесі қадірменді қонағымен таныс болыңыздар. Айтыскер, ақын, мемлекеттік дарын сыйлығының иегері Сара Тоқтамысова. Сұхбат алаңына барайық. Қарсы алайық. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Қайырлы таң дейміз. Қайырлы таң, Сара ханым. Көңіл күйіңіз қалай? Өте жақсы. Өзіңізді көріп таң хабарда біз ерекше қуанып отырмыз. Енді алғашқы сұрақты, айтыстың дүлділерімен бірге жақында біраз өңірді аралап келіпсіз, иә? Гастрольдеп дейміз ғой енді. Соның ішінде Балғынбек Имашевтің концертіне әдемі бір әзілді айтыс ұйымдастырған екенсіздер. Осы сапар жайлы айта кетіңізші. Қай жерде болдыңыздар? Бұл енді бір керемет үлкен үрдіс, үлкен керемет жоба болды. Осындай керемет жобаның болуына мұрындық болған мәдениет және спорт министрі Арсланбек ағамыз өзі кәдімгідей мұрындық болып, ел-елді аралап, сондай бір халыққа жақсы көңіл күй сыйласаңыздар деген үлкен бастамамен болған, өзінің кәдімгі ауқымды жобаның продюсері бар Жан Мұқановтың бастамасымен болды ғой. Енді өте тамаша болды. Бұл кештің басы Айнұр Тұрсынбаеваның осы Нұр Сұлтан қаласында Айнұр Тұрсынбаеваның жеке шығармашылық кешімен басталған болатын. Енді арамыздағы біздің осы Балғынбек, Айнұр, алдыңғы шептегі кәдімгі стаж жоғары дейді ғой бізде. Сол кісілердің кешін күтіп жүргеніміз қалай болар екен, өзімізде сәл пәл уайымдап деген сияқты. Ол кеш сол Балғынбек Имашевтің кешімен Алматы қаласында ұласты. Көпшілік қазір әлде бізге жылы пікірлер жаудырып жатыр. Соның арасынша бірденен тек қана Астана мен Нұр-Сұлтан қаласы мен Алматыны мен ғана шектелмейік, бүкіл Қазақстанның қалаларын аралап шығарып деген ниет болды. Аллаға шүкір, Рамазан айына тұспа-тұс келсе де, көпшілік адам айтты, қалай болар екен, кішкене халыққа өздеріне қиын болған жоқ, онда ешқандай өзімізге ойдағыдай болды. Сонымен қатар, бүгін шығармашылығыңызда үлкен жаңалық болғалы тұр екен. Сарадан Сарқыт атты балаларға арналған жыр жинағыңыздың тұсаукесер рәсімі өтпек, біз сізді құттықтаймыз. Рахмет. Кітап дәл қазір біздің алдымызда тұр ғой, иә? Осы жинаққа тоқталып өтсеңіз. Бұл жинақ енді тырнақ алды төл туындым деп айтсам болады. Осы 3 жылдай болды ғой. Қазір ішінде жазылып тұр, жоба жетекшісі Ержан Әлбек деген бауырым бар. Негізінде бізге кішкене анау қасымызға бір адам әсер етіп, нан жасамасаңыз болмайды дейтін бір адам бүйтіп ұйтқы болмаса қиындау ғой, оны мотивация дейсіз ғой. Осы 3 жылдай болған шығар, негізінде мен осы балалар әдебиетімен айналысып жүргеніме, өйткені анау қазір дұрыс айтасыз, әлеуметтік желі деген жақсы болды ғой. Осы бір 2 жыл бұрын ба, бір үлкен жоба ұйымдастырдым. Жоба деп айтуға болмайды енді, кішкене шағын әлеуметтік желіде. Кел жаттайық балақай, осы кім керемет осы өлеңді жаттайды, мен соған сыйлық ұсынамын деп. Сөйтіп едім, Қазақстанның түпкір-түкпірінен әртүрлі жаңағы келіп жатыр енді, небір дарындылы балалар. Сосын әне жазамын, не жазамын, күнде бір өлең жазып қоямын. Өзімнің блокнотымда қала береді,
әне істейм, не істейм деп жүре береміз ғой. Сосын Мержан бауырым, Сарапке, бұл сіздің нағыз сіздің жобаңыз ғой. Балалар әдебиет оның үстіне кенже қалып жатыр. Не себептен сіз бір керемет кітап шығармасқа деп сөйтіп биыл міне Алла нәсіп етіп осы туындымды шығарып отырмын. Тамаша. Бүгін болады ғой айтпақшы, иә? Қай жерде, сағат қаншада? Аңдатпа ретінде көрерменге айтып. Әдебиет сүйер қауым үшін. Иә, бүгін тұсаукесері Алау музейінің ішіндегі конференция залында сағат 3-те болады. Алау музейінде. Бұл енді бастауыш сыныптың оқушыларына арналған. Бұл жалпы балабақшадағы балаларға, одан кейін мектеп алды даярлық тобына арналған балаларға. Мен енді Сарахан болама, бір өлең шумағыңыз оқып берсем. Мен бақытты баламын дейді мінекей. Таудан биік талабым, талай топты жарамын. Ұланымын бұл күні, ұлылар жүрген даланың. Ырыс қонсын жеріме, тыныш болсын заманым, тәуелсіз елде туылған, мен бақытты баламын. Яғни, балалардың тіліне жатық, бірден оқығанға, ойға бірден алып жаттап алуға ыңғайлы сөздер ғой демек. Бірақ маған қызық болып тұрғаны суреттер тұр екен. Бұл суреттер кім салған сонда? Бұл суреттердің барлығы осы суреттерге қызығып жатыр. Негізі бұл суреттің өзі, мен өзі көп былай талғампаз адаммын да, кез келген суреттің өзі бір адам қарға баяғыда бір балдырған деген журналдар болды, қандай керемет еді сол кезде. Бір көрсең өзің де бір сондай көзің тояды. Мақсат дейтін жігіт бар, үлкен дизайнер жігіт. Сол жігіттің қолынан шыққан суреттер бұл кәдімгі. Керемет туынды. Бүгін Сара ханым тек қана тұсаукесер өткізбейді, сонымен қатар ән айтады екен. О. Ән айтады дегенде бір енді ән айтуға шақырып отырмыз арнайы. Бірінші рет айтып тұрсыз ба осындай бағдарламада? Жоқ, бірінші рет деп айта алмаймын. Жалпы айтып жүрсіз. Қандай ән шырқап бересіз? Енді қолқа салып отыр екенсіздер. Жақында өзімнің сөзіме жазылған «Елім қымбат» деген ән шыққан болатын. Сол әнді осы жерде. Сіз тек қана өзіңіздің әніңізге, сөзіңізге жазылған әнді ғана орындайсыз ғой? Негізінде солай деп айтсам болады, ән қоржындағы сөздерім бәрі өз сөзіме жазылған. Ендеше ортаға шақырайық, сахнаның төрі өзіңіздікі. Сара Тоқтамысова. Көрсеткен көңілімді ақ, ақ жүрек елі қымбат, мен үшін құлан ғайып. Thank you.
келді, Сара ханым. Сізді құттықтаймыз, қуанышыңызға ортақпыз, шығармашылық табыстар тілейміз, және осы тырнақалды туындыңыздан соң өзінен еретін кітаптарыңыз жарық көре берсін дейміз. Иә, әріңіз керемет. Ал қымбатты көрермен, біздің бағдарламамызда белген уақыттан аяқталып қалған екен. Демек, бүгінгі күн сауалына дұрыс жауап берген көрерменді анықтайтын кез келді. Иә, күн сауалын тағы бір рет қайталап өтейік. Донорға қан қысымын қалпына келтіру үшін қандай өнімдер ұсынылады деген сұрақ жолдаған болатынбыз. Жалпы донор болу үшін алдын ала қан талдауларды өткізу, дәрігерлік тексеруден өту керек. Денеге күш түсірмеу көбірек тамақтан ұсынылады. Ал күн сауалының дұрыс жауабы ашық көреге, мен ашық қойдым, әдей дайындап. Оның біреуі кофе кәдімгі, немесе шайда болу мүмкін. Сосын кәдімгі шоколад. Шоколад. Көрдіңіздер ғой. Және гематоген. Гематоген, иә, қарапайым. Ашылған гематоген және ашылмаған гематоген, осы жақсыңыздар болады. Мінекей, жақсылап қолдансаңыздар болады, қан тапсырғаннан кейін міндетті түрде осы тағамдарды қолдану керек. Сұраққа дұрыс жауап берген Нұрсұлтан қаласына хабарласқан Майя есімді көрерменімізді жеңісімен құттықтаймыз. Белсенді болғаныңыз үшін рахмет айтып, мына өзіміздің жаңағы екі билетті міндетті түрде өзіңізге тартып өтеміз. Келесі эфирде кездескенше өзіңізбен қимай қоштасамыз. Әр таңның жаңалығы жағымды болсын. Сау болыңыздар.